сол сорынан тұрды мен сөз алайын деді. Осыдан бірнеше жыл бұрын осы тақырып көтерілген. Мен тура сіздер сияқты қарсылық білдірген. Мен өмірімде болған жағдайды айтып бергенде бана көз жасымен айтты да. Бала анасынан ажырап біту керек уақытта 3 жасқа. Баланың ақыл айтқанын тыңдайтын деп мақтаныпты мысалы. Ол өзін баладан тыс дүниемен байланыстыра алмайды. Сепарация қай жастан бастап уже кету керек? Клялғыш бала деген менің ойымша бұлыңғыр болашақ қой. Қабырғаны боямадан істеме деген неден шығады дейді, қалтасының жұқалығынан. Берге, практика, берге. Отыр. Анамнан барып, "Маған Құран үйретші" деген кезде ана баланың айтқан сөзі мен Құраннан құсқым келеді деген. Жалпы мынандай тренд байқадым. Қандай? Ескендір мырза келмесе выпусқа шығарылма деген болады. Шығарылма деген болады екен. И просмотр көп болды. Иә, мысалы үшін Қоянбаевты болған жоқ бұл. Кім болған жоқ Қоянбаевты? Нұрлан Қоянбаевты? Мен болған жоқ. Ол пока болмайды, иә. Осы сізді келмей қалсаңыз болады екен. Жалпы мынау келмей тұрса, Рауан ағамен болғанда болған жоқ, жақсы өтті. Руслан Берденовпен болғанда болған жоқ, жақсы өтті. Жалпы енді осындай бір тренд бар. Бүгін голосование болады деп ойлаймыз. Қандай? Бүгін көреміз, керек па, керек жоқ қалыптасып. Алдын ала ұтылатын жарысқа кірмей қалсаңшы. Бүгінгі, Мәке, бүгінгі шығарылымның қонағы Ескендір Бестай. Осыны сіздің бағана айтып отқан тосын сыйыңыз. Мен тосын сыйым бүгін Ескендір Бестайдан қонаққа қылып шақырылатырмыз. Мәке, бұл кісінің тікелей басшысы ретінде, қалай танисыз дегендей. Қазір бұл кісі немен айналысып жүр? Енді көп. Қажы мырза, атауы немен айналысып өзім білмеймін. Үнем кабинетіне кірем, отырады бірдеңе. Қабағын түйіп алған. Қабағын түйіп алған, командасы түйіп алған, бәрі түйіп алған. Кабинетке кірсең қорқасың. Бүгін Датаво, бүгін айтады, қазір суретті қойсақ болған, Датаво сондай бір от команда жинап алған, бүгін здание өртеніп кетті. Здание өртеніп кетті. Біздің емес қасымызда здание өртеніп кетті, сурет тұр. Ескендірдің командасы тұрғанда отырған. Прикиньте, бүкіл біз енді қанша почти 2,5 мың квадрат бізде аренда қаламыз. Үлкен заңя, үлкен бизнес-центрде біз неміз бар. Именно осы Ескендірімізді жақ өртен көккен өші. Айсенімізді өзіңізді қалай қазір танымдап жүрсіз, өзіңіз немен айналысып жүрсіз қазір? Шамбай бизнес қолдың аясында жалпы продукт бойынша, продуктың оның ішіне маған қатты қызығы ол онлайн ғой. Онлайн өнімі шығу. Мынандай бір не бар да, қалауымыз деп айтайыншы. Адамдарға үйренудің, онлайн үйренудің жаңа осынға дейін болмаған тәжірибесін ұсыну ғой. Сол жолда не істей аламыз? Ол жаңағыдай бір методикалық, методологиялық шешімдер болуы мүмкін, ол бір жаңағы технологиялық, IT жағынан шешімдер болуы мүмкін. Қолдан не келеді? Мүмкіндігінше үздік шешімдер тұсынып жатыр ғой. Соларды былай біріктіру деп айтайық. Көрермен кісілер көп түсінбейтін шығар, бұл IT шешімдер деп айта салды. Бұл Ескендір Бестайда солай көрінетін шығар. Бірақ біздің компанияның балансында примерно минус 35 миллион теңге деген сөз ол. Біз ана ең көп шығын әкелетін бөлім сияқтымыз негізі департамент. Дым пайдасы жоқ па? Қарас, өткенде мынандай не болып отырды, продукт бөліммен кездесіп жиналып отырық қой. Олардың басында сұрақ туындайды, сату бөліммен салыстырғанда біз не істеп жатырық деп ше, аналар ақша әкеліп жатыр ғой деген сияқты. Сосын мен айтамын да, мысалы мынандай болуы мүмкін, мысалы бір адамның бойында неше түрлі қабілеттер болуы мүмкін, бірақ оның бойында бір адамгершілік болмаса, қабілеттерден қатты бір пайда жоқ. Бизнес деген не? Ол бизнес уәде бере алу, сосын сол уәдені орындай алу ғой. Сосын айтамын да, егер ол уәде беріп уәдені орындамаса, ол мошенник та. Шонбай бизнес қолдың уәдесінің орындалуы бізден ғой деймін да, біз себепші болып отырық та соған. Жаман алып келдім. Продукт бөлімін айтып отырмын да, компанияның мошенник болып кетпеуі сіздерге байланысты деп ше мамандарға. Ескендір мырзаны бүгін шынымен де біз арамыздағы ең аз сөйлейтін екінші адам, бірінші адам Құлан мырза. Құлан мырза құдай қаласа. Алла оқты бір шақырамыз. Сізді бір қонақ шақырсақ қойды отырмыз. Енді түсіндім жаңа сіздің негіз бойынша. Ескендір мырза орында отырмыз. Сізді енді шынымен біз қатты жақсы көреміз. Конечно, ол қаншалықты лайықсыз бөлігіңмен. Әсіресе сіз байқалады. Қаншалықты лайық бөлігіңмен конечно. Бірақ айтады ғой, любовь қалайды, злая полюбишь козла дегендей. Жақсы көрген жүрекке әмір жүрмейді, сіз жақсы көріп қалдық. Жақсы көреміз, бауырымызды жақсы көреміз. Бірақ енді көпшілікке сізді шынымен таныстырғымыз келеді. Бір-екі передачаға барып жүрсіз, бірақ ол кісілер сізді бір қырлы ғана таниды, жаңағы бала тәрбиесіне деп айтады, бірақ біз енді сізді одан ғана кеңірек танығаннан кейін бүгін осы кісіні ашсақ па деп отырмыз, ақыры келмейсіз, қонақ ретінде шақырсақ келетін шығар деп бүгін шақырдық. Жалпы сіз өзіңізді қалай таныстырасыз, сіз кіммін деп ойлайсыз? Қазір түсінікті продукт бөлімінде жүрсіз. Продукт бөлімінде, осаңа дейін ғой, лаптың директоры ретінде. Жалпы бай неған кезде халықтарға педагог тренер деп көбінесе. Ол кім педагог тренер мен педагогтың айырмашылығы не? Педагог тренер ол, мысалы жаңағыдай, педагогикалық немесе андрогогикалық құралдарды өмірде пайдаланады. Андрогогикалық деген? Педагогик ол кішкентай баланың үйрену қабілеттері. Андрогогика тура сол, бірақ ересектермен. Ересек қалай үйренеді, ересек адамның үйрену ерекшеліктері, заңдылықтары. Соны былайша айтқан кезде өмірде пайдалану ғой. А екеуінің айырмашылығы қандай? Жас ерекшелігінде. Бізде проблема енді анда мысалы, мектеп ол түсінікті педагогика, бірақ мектептен университетке мысалы ауысқан кезде адам педагогикадан андрогогикаға ауысу керек еді. Бірақ бізде педагогика жалғасып кете береді. Проблема не? Адам өз өміріне жауапкершілік алмайды. ол үнемі өзін жетектеп жүруге бір тәуелді болып қалады. Мысалы осынға дейінгі немесе қай кластан бастап біту керек еді ол? Мен ойлаймын 9-нан бастап аяқтала бастау керек қой. Қазіргі аудиторияның енді мысалы былай салыстырмалы түрде айтатын болсақ, жауапкершілік өзінде де. Егер ол мысалы бір қателік жасаған болса, бір неғылған болса, андай біреуді айыптамайды, ол түгел жауапкершілікті өзіне алады да. А мен ойлаймын бұл Құдай қаласа болашақ дамуының басты факторларының бірі ғой. Егер мен жауапкершілікті өзім алсам, мен ешкімге тәуелді болмасам, ешқандай кезде тәуелсіздікке ұмтылсам, әдемі көрсеткіш деп ойлаймын. Жана Абай айтады ғой, жаңа өзіңнің істің өзіңді алып шығатын деген бір әдемі қанатты сөз. Әдемі. А бірақ өмірде оны қолданыс аясы өте тар болып шықты ғой бізде. Мысалы қарапайым тәрбиенің негізгі мақсатын мен былай алатын болсақ, мен мысалы әке ретінде тәрбие берген кезде нені көздеймін? Шамамен айталық 16-18 жасында балалардың менен тәуелсіз болуын көздеуім керек қой. Яғни менен биік шыңдарға жете алатындай, менсіз әрекет ете алатындай, мүмкін білмеймін, айналасына қамқор болатындай да. А бірақ қазіргі тәрбиені бере алмаудың кесірінен керісінше 18 жасында ол барынша тәуелді болып қалады да әке шешесіне. Мысалға маған мына қызықты, бала өсе келе енді оған өзі өсіруге тәрбиелеп бір деңгейге шығаратын ол ата-анасы, дұрыс па? Ата-ана өзінен мықты тұлға дайындай алады ма? Өйткені ол оған өсіріп жатыр. Біз үнемі кеңесіміздің барлығын ата-анамыздан сұраймыз. Қазіргі реалитет. Иә, любой бірдеңе, мысалы бизнес ашамын десең ата-анаңа барасың, ақшаны жұмсай ата-анаға барасың мысалы да. Ал адам өзінен мықтыны тәрбиелей ала ма? Былай айтуға болатын сияқты, егер ол өзінен мықты тәрбиелей алмаса, онда тәрбие емес ол. Шартта ол тәрбиелеу. Мысалы Януш Корчак деген атпен танымал болған педагог не деп айтады? Мынандай мысал келтіреді. Енді көп адам бала тәрбиесін мындай бір бақташылықпен елестетеді ғой. Қисық өспесін деген логикамен. Соны айтатын мысалы, егер сен мысалы картоп ексең, түбінде алған нәтижең одан аз болса, еккеннен бір түрлі ғой дейді. Ол үнемі көп болу керек, бір өсім болу керек дейді. Енді ана Джеймс Кокенстің мысалымен ол ұрпақты меңзеп тұр да. Яғни әрбір келесі ұрпақ, бізден кейінгі ұрпақ, ол бізден мықты болу керек. Егер ормандағы талдармен мысалымен айтатын болсақ, мысалы жаңадан бір өскен тал шықты ма, оған өсу үшін бірден бір керек зат күнді, алған күнсі үшін ол алдыңғыдан биік болу керек қой. Мен айтайын деп отырған мынау ғой, мысалы қараңыз, қазір барлығы кейде ата-ана өзінің баласының дамуын шектеп жатады, мысалы. А ол сен мысалы біліп тұрсың, иә әрине, сен мысалы мен баламды бір сала бойынша тәрбиелейтін болсам, бәрін өзім үйрете бермеймін ғой. Иә, дұрыс па? Өйткені мен бір маманға беремін, екінші маманға. Яғни бір саласы дамып жатыр ма, мына қабілет дамып жатыр ма, мен оны екінші маманға беремін мысалы. А бірақ мен бүкіл нәрсесіне өзім ақыл айта беретін болсам, бүкіл әрекетіне араласа беретін болсам, ана бала өспей қалады ғой. Иә. Өсірмей ғой. Иә, ментал түрдегі ана сепарацияның маған қандай қатысы бар бұған? Біртүрлі айту керек сияқты. Айта беріңіз. Тұлғалық қалыптасуында ақау бар болатынбыз, яғни мен әлі кемелденбеген болсам, менде өмірімде мән жоқ. Автоматты түрде балам менің өмірімнің мәні ғой. Автоматты түрде балам менің өмірде берілген учредительный приз орысша айтқанда. Өзім жетпей қалған армандар, мақсаттарым сол арқылы жетуге тырысатын боламын да. Негізі баланың кесірінен емес, ол бала үнемі ажырауға тырысады. Мен оны байлаймын да өзіммен. Мысалы қарапайым аналар бүйтіп сөйлейді ғой, біз ауырып қалдық деп ше. Негізі бала ауырып қалған, бірақ айтады біз ауырып қалдық деп ше. Қашан ауырып жүрсіңіз? Иә, сөз саптауынан байқауға болады да, ана немесе қарапайым, білмеймін, WhatsApp-та, Instagram-да аватарқа баламен суретін қойып қою деген бір мысал, соның көрінісі деп ойлаймын да. Яғни ол өзін баладан тыс дүниемен байланыстыра алмайды. Баласыз өмірде мән жоқ қой. А бұл нормально емес. Ол қауіпті. Бұл аяғы неге апарады сонда? Аяғы тәуелді ұрпаққа. Негізі сепарация қай жастан бастап уже кету керек? Мысалы қараңыз. Анамен ба? Иә, бала болсын әке шешеме, ата-анамен мысалы өз еркімен барып шешім қабылдай алатындай. Өйткені ақшаны жарата алмауының өзі шешім қабылдай алмаудың себебі ғой. Бір түрлі ісі мүмкін, бірақ не ғой? Бала анасынан ажырап кету керек уақыты 3 жас қой. 3 жас? 3 жастан кейін былайша кезде оның мындай ғой, бала дүниеге келген кезінде оның әлемінде анасы ғана бар, басқа ешкім жоқ. Ол тіпті өзін жеке тұлға ретінде санамайды. Ол білмеймін, анасының бір үшінші қолы сияқты сезінеді ғой өзін. Бірақ ана 3 жасқа келген кезде мен өзім дегені басталады, ол бөліне бастайды. Осы моментте жүйесінде оның әлем картинасында әкесі пайда болады. Назары әкеге ауыса бастайды. 5 жасқа шейін, 7 жасқа шейін. Одан кейін ары қарай достар, сыныптастар, балабақшаға баратын болса, ертерек әлеуметтенеді, сөйтіп сырт қоғамға шығып кетеді. Осы бір процесті бұзбау керек деп ойлаймын да жаңағы. А бізде білмеймін, біз баламыз үшін жақсы затты ұсынғымыз келетін ниеттің кесірінен біз не істейміз? Ана баланы бір жасанды, ең жағымды орта құруға тырысамыз ғой. Сөйтіп инкубатор болып кетеді да, ең қолайлы орта қып, ол инкубаторда өспейді ол бала. Былайша кезде ішкі қабілеттері ашылмай қалады. Мен кішкентай кезімде ата-анама қарсы шықпайтын, бірақ мен өзімнің решениеммен көп жүретін. Мысалы, мен мектепке барамын, мен мына университетке түсемін деп. Сол кезде ата-анам кішкене маған араласуға тырысатын да. Вот осындай жағдайда көрерменде де ата-анасы өзінің решениесіне араласып кеткен кезде қалай ата-ананы ренжітпеуге және өзіңнің сол ситуацияңда грамотно тұруға болады? Қалай шешуге болады осы нәрсені? Көп жағдайда адамның мотивын түсініп көруге тырысақ, мысалы ата-ана, білмеймін, балам ден дұрыс жұмыс істесейші деген саған уәж айтып жатыр, немесе балам білмеймін, басқа оқуға барсайшы деген сияқты. Ол жердегі ата-ананың айтқысы келіп тұрғаны не деген сұрақ қоятын болсақ, ата-ананың айтқысы келіп тұрғаны ғой, мен сені түсінбей жатырмын ғой. Сен мен сияқты емес болып баратсың. Болды. Мен ана нені бақылауды, қадағалауды жоғалтып жатырмын. Билікті жоғалтып жатырмын деген қорқыныш қана да. Көп жағдайда ата-анаға сол баласының соны істегені қажет емес. Мысалы бір жігіт болды. Ата-анасы айтатыны ел сияқты акиматқа барып жұмыс істейші деген сияқты уәжді айтады. Сосын айтады, мен өзім сүйікті ісім бар, мен бизнесім бар, сонда мен тастап ана жаққа баруым керек. Мен айтамын да, жоқ, ол мәселе әрекетте емес, мәселе сен ананың қасында отырып, әкенің қасында отырып, сіздердің осындай жұмыс істегенімді қалайсыз ба, шынымен мен сол жақта жұмыс істесем сіздер бақытты болатын ба едіңіздер деген қарым қатынас керек ол кісілерге. Сіз сол қарым қатынасты құрыңыз, мына жақта бизнесін істей беріңіз, ешкім келмейді, бәрі риза болады. Ана тура солай істеді, барып ата-анасымен былайша кезде белсенді тыңдауын жасайды, әрекетін жасайды, мен сол жақта жұмыс істеген болсам қуанатын мен кезде деп. Енді ата-анасы үшін былайша кезде мәселе акиматта емес, акимат түсінікті жұмыс болып тұр ғой. Бұның істеп жатқан әрекеті түсініксіз болып тұр. Мәселе сода ғана да. Сөйтіп ата-анасы риза, белсенді тыңдау істеді, но барады өзінің жұмысын істей береді. Яғни ата-анаға сіздің ана әрекетті істеуіңіз шарт емес. Сізге сол жерде ол кісіні қабылдауыңыз шарт болып тұр ғой. Темаға араластыру. Немесе бай, осыны керісінше құрып көрейікші осы диалогты. Мысалы, айталық, кішкентай бала келді сізге, кәмпит жеймін деді. Ол 80-90% жағдайда оған кәмпит керек емес. Оның ол жерде мазалап тұрған заты мынау ғой, мені не кәмпитті қалатып тұр, не үшін мен кәмпитті қалап тұрмын, менің ішінде сондай бір қалау пайда болды, ол адамға тән бе тән емес пе деген сұрақпен келіп тұрды. Ол негізі тура сол уақытта сіз менде кәмпит жегім келіп тұр, кәмпит болса қандай кәмпит жейтін, кәмпит болса не істейтін деген сияқты баламен диалог құрылса, ол түсінеді, а бұда да ол қалау бар екен, онда адамға тән зат екен, өзін қабылдай бастайды да. Немесе мынандай мысал, айталық бала бір сұрақ қойып келді сізге, біз көп жағдайда андай бір абдырап қалады аталар, не деп жауап беруім керек? Мысалы үшін жаңағы өлімге байланысты. Иә, мысалы мен жауабын білуім керек пе, білмеуім керек пе деп. А мәселе ода емес қой. Мәселе бала мысалы 5 жасқа дейін көбінесе сізге сұрақ қойғанға дейін ол сұрақты ол өзіне кем 10 рет қойып алған да. Ол сізге келіп мысалы айталық, өлім не деді? Зере, өлімге байланысты, өлімге бейді дейді да. Мысалы жауап таланы не болып тұр? Сұраққа қатысты. Мысалы ай неге құламайды деген сұрақ қойса сізге, оған жауап беріп керек емес та. Ол мына деген сөз ғой. Сол сұрақты менен сұрашы деген сөз ғой ол. Түсіндір алдым ба? Ол кезде не істейсің? Ана жауап беріп отырып қойып тартылсаң деп айтып керек емес те оған. Сіз қалай ойлайсыз десеңіз, бітті, ол өз жауап бере береді. Балаңа сіз деп сөйлесең. Иә. Мысал ретінде. Жоқ, жаңағы неге байланысты? Именно осы кейбір тақырыптар ғой, балаларға байланысты. Өзі 4 жаста болатын әңгіме ғой. Өлімге байланысты. Зере мәке, депрессия неғып кетті? Не деп жауап бердіңіз қошымызда? Сіз ескендімізге хабарластым, ескендім не деп айтқаныңыз? Біз соны айтқан айтым есіме шығып кетті, бірақ шешілді мәселе. Мен айтып звондадым. Ескендіміз Зере кәдімгідей. Есінде. Қадымды депрессияны жылап жата береді болды. Өлім келмейді деп. Енді сөйтсе апасы туған не қылдым, білім бір өлімге байланысты айтылған ғой әңгіме. Сол қалып кеткен арбасында. Сол не деп айттым мен есімде жоқ, ескенді айтқан нәрсені істедім, бірақ қазір жыламайды. Бізде де не болған мысалы екінші жылда осындай болғанда біз несінде болмысында байқадық. Бір екі күн кәдімгідей тамаққа тәбеті жоқ, мысалы бүйткен ойланып отырады, қатты бір белсенді ойнамайды. Жеке отырып сөйлессек, андай жылап жүрді. Сол мен өлгім келмейді дейді, мен сіздердің өлгендеріңізді қаламаймын деп ше. Біз кейде ана бір өлім немесе тағы басқа сондай бір тақырыптарды табу қылып тастаймыз да, оған кірмеуге тырысамыз ғой. А негізі мүмкіндігінше бірінші кезекте сол тақырыптарда ақпарат көзі ата-анасы болса, яғни бала сол тақырыпты сөйлесе, ол қарым-қатынастың нығаюына ғана себепші болады. Ата-ана соны бала естіді. Өлім не деп айттым мен есімде айтты. Ол жерде мынандай мәселе болды. Енді өлім андай бәрімізде болады. Мәселе бірақ оның қашан болатынын ешкім білмейді. Балаға осы ақпарат жеткілікті. Сіз қашан өлетіңіз, мен қашан өлетімін ешкім білмейді. Ол факт, өлеміз. Бала өзі жеңіл қабылдап істейді, уақытым бар екен ғой деп. Проблема бала өліммен, жалпы адам өледі деген түсінген кезде ол былай күтеді, мен ертең өлем деп күтеді ғой. Енді андай не болса маған да келіп қалды деген сияқты. Ана момент болса белгісіз, әйтеуір бір уақытына онда жеңіл жібереді бала. Жаңағы мысалы балалармен жұмыс тәрбиелеуге жүрген кезде қараған кезінде баланың ақыл айтқанын тыңдайтын деп мақтанады мысалы. Ақыл айтқанын тыңдайды, тіл алады, айтқанын тыңдайды, бәрі соны қалайды. Баласының бірден айттың орындағанын қалайды мысалы. Ол қаншалықты дұрыс емес мысалы. Өйткені бала болған екен ол көбінесе мен осы тақырыпқа ойланып көрдім, былай қарасам ол енді бала ғой өйткені ол. А бізде бірақ бәрі соны қалайды да, айтқанын істеу керек бала. Ол наоборот ақылды дейді соны. Қателеспесем, бұны Жүсіпбек Аймауытов жазады, Мағжанда да бар, нені айтады оны? Тіл алғыш бала деген негізі ол ыңғайлы бала дейді. Маған жүйке-жүйем тоздырбайды, мазамдалмайды, ыңғайлы бала қалап тұрмын мен. Енді қараңыз, айталық, тіл алғыш. Мысалы, дүкенге бардыңыз, дүкенде балалықта бір ойыншық таба алды, мысалы, мен алам деп. Оның қалауы ғой ол. түсініп тұрсың ба? Сіз айттыңыз, жоқ, алмайсың дедіңіз. Бала оны сол ойыншықты сол жерде қоя салу үшін не болу керек? Қандай бір состояниеде болу керек шо? Не болу керек? Білмеймін. Андай сценарийді қозғамай қояқ, мысалы, сіз оны керемет осанға дейін ұрып соғып сағыз, сол қорыққаннан істеді деп ше. Айталық, оның ана ойыншық алам деген қалауы бар, ол сол қалауды өшіре алып қойған кезде. Тіл алу үшін ол сөйту керек қой. Тіл алмаса ол сөз жаңа қалауы сіздің айтып тұрған сөзіңізден мықтырақ болса, ол сол жерде аунап, тегін концерт қойып, жылап шоу көрсетеді ғой. Иә, шоу көрсетеді. Енді қараңыз, ол қалауды біз сол жерде сөндіріп жатырмыз да, тіл алғыш баланы. Көбінесе бірінші балалар өзі сондай болады ғой. Ана бәрінің көңілінен шыққысы келіп жүріп, ана қалауды өшіре салады. Сондай ата-аналарды мен мынандай түсіндім, қараңыз, балаңыз 20-ға келді, білмеймін, 30-ға келді. Страшно болды. Мансапта дамыған қалайсыз ба? Карьерада. Немесе мықты кәсіпкер болған қалайсыз ба? Я қалаймын, ондарын қалайды. А енді ондай болу үшін ол өзінің қалауын сезу керек бірінші кезекте, және сол қалауын басшылық қалалу керек қой. А ол мынандай болмайды да, сен кішкентай кезіңде бүкіл қалауыңды өшіріп сөндіріп келдің де, аяқ астынан 21 жасына келген кезде болды, мен қалауымды тыңдаймын деп ше. Ал кезде жоқ қалау. Тыңдай алмайсың да. Қалау. Кішкентай кезінде өмірін жоғалтып алдым, өзім таппай жүрмін деген адамдар осындай олай айту қиындау болады. Мәселен, мынандай мысақанас. Мен кішкентай кезімде тіл алғыш болдым ба, кейін мен оянып кетуім қиындау. Психолог. Ол кезде мен білмеймін жаңағыдай бір керемет өзгеріс жасауым, бір жаңалық ашып жүрмін қиындау да. Тіл алғыш бала деген менің ойымша бұлыңғыр болашақ қой. Қиындау. Жоқ, өткенде андай да, мен енді түріктерден қасында көп өстім ғой. Түріктердің кәсіпкерлік жағын енді таласпайтын енді кәсіпкерлік жағынан мен мойындаймын түріктердің. Білімі бөлек әңгіме, бірақ дух. Менде андай бір теория бар, әлемнің кез келген қаласында Стамбул деген кафе бар деп ше. Әлемдегі любой қалаға барсаң Стамбул. Менде Рогашка деген жерде 2016 жылы ма, 17 жылы ма Рогашкада болдым. Сол кезде Рогашка деген 25 000 ба 15 000 жер халқы бар. Сол жерде кішкентай бір не тұр ғой, будка болады. Біз остановка жасап, сол жерде Стамбул деген кафе ше. Сол жерде. Енді бұл түріктердің кәсіпкерлігінде действительно сөз жоқ. Бірақ енді мен араластым, мұғалімдерім болды, басқаларды көремін, Түркияда оқып жүрген кезде де араластық кейбір кәсіпкерлермен. Байқаймын, түріктердің балалары бір 6 жасқа дейін, может быть 7 жасқа дейін жаман бұзық болады, ана бар шапалақпен тартқым келеді. Бірақ 7-8 жасында келеді, сразу басылмайды, бір ақылды болады. И олардың 7-8 жастағы бала біздің 9-10 жастағы бала сияқты бір ойлары бар. Өзінің мнениесін айта алады, ойын айта алады, сондай ше. И мен түсінді, ана бала дух сынбай, ана жерде уже жаңағы кейбір адамдар мысалы үшін не үшін оқта 12-13 жастан бастап балалар жұмыс істей алады. Өйткені ол бала ішімен ересекті бізде ойлап жатқан 13 жаса, 14 жаса бала емес ол. Кәдімгідей қалауы бар, өзінің бір ақша тапқысы келеді деген сияқты ше. Сол сияқты бізде кейде мен сол схемамен өзім балаларымды өсіруге тырысамын. Қазір алғашқы жемісін көріп жатырмыз, құдайға шүкір, енді қазір деңгейден одан жақсы болған жоқ. Бірақ бір күні андай мысал болды, жаңағы шай ішіп отырмыз да, шай құйып жатыр, сонда ана бала келді де, өзі Айсұлтан шай істеді де, мамасы мынаны типа алма деді де, мынаны қой сал депші, неге десем, қарасам ана үстін кіргіп алатындай қылып, иә, болмаса ыдыс сындырып алады. Сосын айтамын да, мен зачем, хорошо, край бұл жерде сынады, төлеймін. Қырғысы, ол итак шаңғыда тауда жүргіміз, шаңғының кейімен итак ол су болмайды. Неғып біз ол баланың дүние танымына, зерттеуіне біз не қыламыз да, тоқтатамыз, шектейміз ше. Бізде получается, мына 5 жасқа, 6 жасқа шумға шыдамаймыз. Шумға бала дүние танып жатыр ғой, іздеп жатыр, қабырғаны бояйды, не қылады, сындырады бір нәрселерді, өзі бір көреді, талға шығып кетеді. Әлем танып. Әлем танып жатыр, сол танылған нәрсені біз кесіп тастаймыз да. Өссем де көрсем бе деп абай айтпақшы. Бірақ біз бұны қаламаймыз. Бірақ балалардың түріктерін жаңа 6-7 жастағы сияқты бір зерек, бір өзінің темасын қалайтын адам болғанын қалаймыз. Сізге ұнайтын бір жауап айтайын ба? Александр Нил деген педагог бар, болған. Сол кісінің мынандай бір не айтатам. Ата-ананың балаға қатысты айтатын жаңа шектеулері, үйтпе, мынаны бүйтпе, жаңа қабырғаны бояма, мынаны істеме деген неден шығады дейді, қалтасының жұқалығынан. Ұнайды маған осыдан. Мен мысалы қараңыз, интернет-маркетинг курсына мен мысалы араласпас бұрын, мысалы жаздан бастап араласа бастадық қой, жаңа бөлімді алған кезде мен өзім сұрақ қойдым да, мен бұл өніммен не үшін айналысқым келеді. Мен мынаған сенемін да, біз бұл кісілердің енді ақша табуына себепші болуға тырысып отырмыз барынша, Құдайдың қалауымен әрине. Идея неде, бұл кісілер қазір табысы артса, мен мынаған сенемін, сол бір әр әке немесе ана болашақта баласы қабырғаны бояп қойса, қалтасында бір артық 200 болғаннан ұрыспайды деп. Түсіндіре алдым ба? Яғни мысалы, мен қалтамда жаңағыдай шөтімді ақшам бар болатын болса, баламның мен мейрамханада отқан кезде бірдеңке сындырып қояды деп алаңдамаймын да, ол автомат түрде келеді да негізі. Ананы белгілі бір негізгі себептердің бірі, ана жоқ болғаннан мен көбінесе жаңағыдай ұрсып кете беремін ғой, немесе жазалап кетемін да. Мен құндылықтар жүйемде балам қабырғам бояп тастады, бір 200 000 теңгеге немесе қанша білмеймін 300 000 теңгеге реттеледі. Ол ақша бар болса мен автомат түрде ұрыспауым мүмкін да. Бірақ мынандай зат бар. Мен қалтамда ол ақша болмаса да мен ұрыспауыма болады негізі. Бірақ анау бір соның себепшісі деп білемін да. Егер ары қарай жалғастырсам болады ма? Қонақ мен бүйреді десеңіз. Жоқ, не демес анық. Ашылмай қалмасыншы деп жатырмын да. Мынандай не бар мысалы? Януш Корчактың мынандай бір мысалы бар. Енді ол кісі дәрігер ретінде көп жұмыс істеді. Атана негізі мысалы баланың жаңа киім кір болып қалады, мынау дүзең жыртылып қалады дегені түпкі мотиві қандай еді дейді, оның денесіне зақым келмесін деген ойды ғой. Балама зақым келмесін. Иә, негізгі мысалы анау киімде емес қой мәселе. Мәселе оның жаңа денесі күйіп қалмасын деген бір қорқыныштан еді. Бірақ біз кейде ана сезім әлеміне кіре бермегендіктен біздің назарымыз ана киімде қалып қойған дейді. Мысалы бала киімді кірлетсе, оны ұрып жатуымыз мүмкін да, ше, мен кірлеттің ғой деп ше. А негізі әу баста оның сол физиологиялық, психологиялық зақым алмауынан болған сияқты тана әрекет. Бірақ мен кейін назарым киіммен шектеліп қалды да. Біз ұрып жатырмыз, ол зақым біз беріп жатырмыз өзіміз. Негізінен көп жағдайда өзіміз ғана береміз ғой. Қол айтыңыз. Керемет сезім екен, жаңа Ескендір мырза бұны алдында айтқан едіңіз ғой сіз, шынымен қалтаның жұқалығынан деп. Сонда бір оқиға болды, өзім 2 балам бар ғой. Неде жаңағы ата-ананың үйіне бір телевизор бар, андай бір нені алған, андай сувенирді алғанда лақтырған ғой, телевизор жарылған. Содан кейін сол уақытта енді мен айттым, мен новыны алып берейін деп. Сосын мамам жоқ керек емес дейді. Сондай оқиғалар көп болады да, бір нәрсені мен жоқ істеме, мен айқайламаймын, істемеймін. Сол кезде менің мамам өзі апасы айтады маған: сен баланы слишком еркелетіп жібергенсің, олай болмайды, кішкене бұларға айқайлап тұру керек, қатты болу керек деп айтады да. Соны мамам айтқышы. Қарасы, тақырып толық ашай да. Еркіндік пен бассыздық бірігіп деген сөз бар, айтсам. Жоқ, оғанға дейін бір зат айтқым келіп тұр. Мысалы қараңыз, мынандай бір жағдай болды. Баламыз ортаншыл бір орталыққа баратын болды. Яғни орталықтың логикасындай түрлі секция бар, немесе андай пакет бар. Азаннан кешке шейін кіргізесің, бәріне қатысып шығады деген сияқты. Сөйтіп біз осыны таңдайық, бірақ қатысу-қатыспау таңдауы балада. Ол өзі шешеді. Барғысы келсе барады, барғысы келмесе бармайды. Сан жердегі администратор айтты, олай болмайды деп ше. Ол қазірден ойына кейін істейтін болса, кейін ол жаңағыдай андай волясы болмайды дейді, жігері болмайды дейді. Мен так жігер қалай қалыптасады? Алды, кел деді ба? Берге, практика, берге, отыр. Ара жұмысыңды қоя тұр. Жұмысыңды тұра тұр, айлығыңды қазір жүре берсін, кеттік деді ма? Біз ойлаймыз мысалы, ана кішкентай кезінен дисциплина болу керек деп ше, мысалы там ойыншық жиналу керек, тәртіп болу керек. Содан кейін өскен кезінде де сол сақталады деп ойлаймыз да. А қызығы неде мысалы? Кішкентай кезінде бала мысалы мен мысалы үйде тазалық болған қалаймын. Мысалы бала ойыншық жинау керек деп ойлаймын, бірақ ол менің қалауым да, баланың қалауы емес. Бала сол комфортный. Иә, оған ол комфорт, оның проблема болып тұрған жоқ қой. Мысалы бала енді қараңызшы, қалай жүреді, ол қалау пайда болды. Ол ана өз-өзімен енді танысып жүрген адам, қалау пайда болды. Олса қалауын қанағаттандырады, ойнап атады. Тура сол уақытта теледардан бірдеңке шығады, басқа бір ойыншыққа назар ауады, ол бұлт ана қалауын басшылық қалып кетеді. Ана қалау қалды. Жинау деген қалау болмайды адамда. Білемін, бізде ешқайсымызда дәретхана жуу деген қалау жоқ қой, сол сияқты ол. Яғни ана қалау кетіп қалды да. 5 жасқа дейін ана ханыңдай көр деген әңгімеде мен осы қалауларында және немесе түріктердің әңгімесінде тыңдап мен ішкі өзегімді қалыптастырып аламын ғой, стерженімше. 5 жаста өзегін қалыптастырған бала, айталық, ол болашақта кез келген дағдарысқа ұшырағанда, кедергілер ұшырағанда оның ана жігері бар ғой. Былайша кезде омыртқалы деп алайықшы, омыртқасы бар болғаннан кейін ол төтеп бере алады. А егер мен кішкентай кезімде бағанағыдай үлкендердің айтқанын тіліп, өзім қаламды өшіре берген болатын болса, менде омыртқа жоқ, менде өзек жоқ. Сөйтіп мен болашаққа келген кезде мен кез келген сынақ сындырады да. Мен былайша айтқан кезде логика ентіға түспей қалсаң, суицид жасай салам, тағы басқа дағдарыс болады, әйелмен ұрысып қалам бар, көлік соға салам деген сияқты, ол көпті нелері. Идея неде? Жаңа 2-ші сатқа қатысты. Мен бір рет бір әріптесім көлігіне отырайын деп аттық, алдыңғы орындығына, орындық шашылып жатыр да. Сосын анау енді ыңғайсыздан қазір кешіріңіз деп жинап лақтырып тастады. Мен отырғаннан кейін анаған білмеймін өзінің әрекетін ақтау керек болды ма? Біз балаларды жаңа шектемейміз, сіз айтатындай дейді да. Отыр дедім да, отыр дедім да. Мен сұрадым да, машина өшір. Мен сұрадым да, сізге бұл көліктің шашылып жатқаны ұнай ма деймін да, бірақ сұрақ қой негізі. Жоқ, ұнамайды. Мен айтамын да, онда ол бостандық емес, ол бассыздық. Бізде мынандай 2 проблема бар ғой. Не біз жаңағыдай бодандықта ұстаймыз, бостандығына қол соғып, не біз жаңағыдай еркіндік беру керек екен деп осындай бір ақпараттың үзіндісін естіп қап, бассыздыққа ұрып жүреміз да, жаңағыдай ешқандай бақылаусыз. Тағы бір интернетте кең тараған мысал бар. Қоғамдық көлікте анасы мен баласы кетіп бара жатады. Баласы жаңа қасында отырған қыз баланың киімін теуіп кірлетіп отырады ғой. Сонда қыз бала айтады, анасына балаңызға қой деңізші деп ше. Жоқ, біз баламызды жаңа бостандықта өсіреміз деген. Бір методиканы атын айта ма бірдеңе. Қасында тұрған бір бала сағызын шығарып ананың басына жапсырады дейді. Мен сол тәрбиеммен, сол методикамен өскем деп ше. Енді ана ол баласын істеп жатқан дұрыс емес екенін сезіндіру үшін ғой. Яғни қараңыз, мынандай логика: бассыздық пен бодандықтың арасы жұқа перде да. Егер біз бассыздық пен бодандықтың арасында баланс ұстай алсақ, бостандық сол кезде орнайды. Бұған педагогтар не деп жауап береді? Бостандықтың шегі бар. Бала еркіндікте болу керек, 5 жасқа шейін әсіресе, бірақ оның шегі бар. Яғни бостандықтың шегі қай жер? Өзге адамның бостандығы басталған жерде. Жаңағыдай білмеймін, мысалы, бала бір әрекет істеді, бірақ ол айналасына дискомфорт па? Ол бассыздық. Бала соны сезіп үйрену керек, мысалы. Енді ең қызығы. Бала ең бірінші кімнің бостандығына ұрылу керек те, яғни біреудің шекарасын ұрылу керек қой бала. Бірінші кезекте анасының шекарасын ұрылады ғой. Анасына не ұнайды, ұнамайды. Осы жерде проблема көп ата-аналарда, жас ата-аналарда өзінің әлі тұлғалық қалыптаспағаннан шекарасы жоқ. Автоматан бала анасының шекарасына кіріп кетеді. Анасына ұнамайтын әрекеттерді істеуі мүмкін, білмеймін. Тамақ ішіп отырған кезінде басына шығып алуы мүмкін, тағы басқа білмеймін. Енді өйткені шекараны сезіп тұрған жоқ. Ол бала жаман болғаннан емес, шекарасыздықтан. Түсіндіре алдым ба? Кейін ол әкесінің шекарасына кіріп кетеді, кейін ол ата апасының шекарасына кіреді. Сосын қоғамға сыртқа шыққан кезде ол біреуді зақымдай салуы мүмкін, ол біреуге балағат сөз айта салуы мүмкін. Өйткені оның миында шекара жоқ та. Яғни ол бостандықты сезбейді, түсіндіре алдым ба? Яғни ол шекараны қалай құрамыз? Ол қарапайым тұрғыда мысалы оның белгілі бір істеген әрекеттерін бірінші кезекте сіз фильтр болу керексіз. Яғни анасы, одан кейін сіз, одан кейін ата шешесі ғой. Мысалы, ол әрекет сізге ұнамайтындығы балаға айтылу керек та. Бала емес, әрекеті. Иә, әрекеті әрине. То есть он, мысалы, кейде құры бар, неге мынаны істегенсің, мысалы, қабырғаны, мысалы, мынаны естіп қойған балаға қабырғаны бояп тастау керек деген сөз емес. Егер маған қабырғаны бояған ұнамай ма, мен оны айта алуым керек та балаға. Мен сізді жақсы көремін, бірақ мына әрекетіме қабылдай алмаймын. Қарапайым да, мен хабарламасы арқылы ше, мысалы, гипендирайдер айтатын. А бізде андай ғой, мынаны не істегенсің деп ше, ана өзін кінәлісеніп қалады да, тұлғасын. Тұлға мен әрекеттің бағана сепарация, ажырау осы жерден кетеді ғой. Жоқ, бұл сосын қараңыз, маған қабырғаны бояу проблема емес. Иә. Мен айтым, ана кейде біздің квартирада тұрғаннан кейін балалар бар ма айтамын, бала бар, қабырғаны бояйды, соқсоқ қабырғаны бояйды, бірақ мен қабырғаны ремонттеп кетемін деп айтамын да, сразу басын келісіп алар деп, жөрет деп мен сразу адам айтсаң көнеді. Бірақ ол менің маған окей, проблема жоқ. Но бірақ шынымен кейбір адамдар ол. Бұл жерде мәселе не ғой? Мысалы бала қалай түсініп қалуы мүмкін? Мысалы үйде боядым, жақсы, күшті, ешқандай шектеу жоқ. Енді ол басқа біреудің үйін барып боқтамайды, боямайды, өйткені қажеттілік қанағаттанып қойған ғой, қалау қанағаттанып қойған. Бірақ бояп қалады деп алатынның өзінде де осы жерде мысалы диалог болады. Біздің үйде болады. Менде қарсылық жоқ. Бірақ бөтен үйде бұл болмауы мүмкін. Абайлық дейсің, өрде барыпсың. Не, абайлық дейсің. Иә. Сондықтан мен жаңа именно неге байланысты, баланың именно қалауына байланысты. Бұл жерде ата-ана сонда получается грамотный болу керек қой. Бала тәрбиесінде. Мынандай мәселе ғана бізде біз 2010 жылдары әртүрлі елдердің этнопедагогикасын алып қарап ізденіп көрдік. Мынандай бір заңдылық анықтадық. Қай мәдениет, қай ұлтты алсаңыз да, бәрінде мына бір логика бар. 5 жасқа шейін ханыңдай көр, одан кейін жаңа қолыңдай жұмса, одан кейін досыңдай сила деген жас ерекшеліктермен. Білмеймін, қай дінді алсаңыз да, қай мәдениет бәрінде бар. Мысалы, жапондар император деп айтады, анау король деп айтады, но бір логика. Бірақ біз бұны кейде дұрыс емес түсініп алатын сияқтымыз да. Мысалы, баланы 5 жасқа шейін ханыңдай көр деген сөз, оның құлы бол деген сөз емес қой. Яғни оны айтқан бәрін істе деген сөз емес та. Білмеймін, ол хан ба, сіз білмеймін, ханзада сияқты, ол ханзада сіз хан сияқты болған. Яғни тең құқылы қарым-қатынаста оның бағанағыдай қажеттілігін қалауын сыйлау деген әңгіме ғой. Мынандай бір педагогтың сөзі бар, енді жаңа бодан қоғам дейді ғой. Ешқандай болашағы жоқ қоғам дейді. Ол қашан туады дейді, егер құл өзіне жетекші туса дейді. Басшы туса деген ғой. Яғни ана баласының құлы болып кетсе деген сөз ғой. Жақсы. Ескендір мырза, балаға садиктерді қалай таңдау керек? Мысалы, осы жақында ғана енді Илон Масктың бір айтқаны бар, өздері арнайы топ менеджерларға өздерінің балаларына арнайы мектеп істеп кеткен. Адастырды. Иә. Қазір бір неше түрлі методикалар шығып жатыр. Қазіргі біздегі садиктегі қарапайым беріп жатқан стандартты методика қалай? Немесе қалай садик таңдау керек бізге? Қараңыз, садикта мәселе садикта емес сияқты, менің ойымша. Бірінші кезекте егер мысалы айталық мықты бір методикасы бар, айталық монтессори сияқты бір мықты методикасы бар, балабақшаға балаңызды апарып жатсыз, бірақ сіз оны білмеймін дұрыс емес диалог құрып апарсаңыз, мысалы күнде апарып тастап маған жұмысқа кетуім керек дейтін болсаңыз, ол сізді де сіздің жұмысыңызды жалпы ана ақша табуды жек көріп өсуі мүмкін да, әбден мүмкін. Немесе өзін мен бұларға керек емеспін, мен ана қалаулы бала емеспін деп қабылдап қалуы да мүмкін да. Бұл жерде бала біздің сол әрекетімізді қалай қабылдап жатыр. Я кейбір отбасындаларында мысалы енді ата-ананың қасында өскен абзал баланы, бірақ кейбір отбасында балабақша беру керек болып жатады. Соны ұйымдастыру форматы болу керек, дұрыс болу керек деп білемін да. Мысалы бұл білмеймін, оның әлеуметтену үшін істелініп жатқандығы, оның біз білмеймін. Мүмкіндігінше балабақшаны баланың шешімі қылып ұйымдастыра алсақ әдемі ғой. Бала өзі таңдағандай болып ше. Методикасы балабақшаның ол екінші мәселе да. Балабақшадағы методика ол балаға ұзақ мерзімді ойнайтын зат қой. Ол мысалы сіз балаңыз методик балабақшаға бердіңіз, оның жемісін сіз 6 айдан кейін көрмейсіз, оның жемісін бір мектепте жүрген кезде, кейін жоғарғы оқу орнына барған кезде көресіз ғой. Мен мынандай бір мысал ретінде келтіріп көрейікші. Біз кейде ана тәрбиедегі өзіміздің функциямызды түсінбей қалып отыратын сияқтымыз да. Жа баланы керемет қорыштап жасанды бір орта жасағаннан бөлек, кейде біз мұғалімдерді, немесе жаңа мектеп балабақша тәрбиешілерін, университеттегі оқытушыларды сынап жатамыз да, анау дұрыс емес деп отырды. Бірақ тәрбиені бүйтіп алсақ та, мысалы, ата-ана неге жауап береді? Теңеу мысалы, мен кірпіштің саны мен сапасына жауап беремін ата-ана ретінде. Мектеп немесе балабақша прораб сияқты сол кірпішпен құрылыс жасайды. Егер мен кірпіштің саны аз болатын болса, сапасыз болатын болса, білмеймін, ол не ғимарат шығады да, одан білмеймін, дәретхана шығуы мүмкін деген сияқты. Ары қарай кейін қоғам, орта не істейді, сол ғимаратты пайдаланады. Сол тәрбиенің мен теорияда үш көзі бар ғой. Ата-ана, ұстаз, ол ортасы да, осы үшеуі осылай жұмыс істейді да, ана тұлғаның қалыптасуына. Енді қайтадан қарым-қатынасқа келіп тірелетін болсақ, Абай атамыз не деп айтады? Баланың мінезі үш адамнан жұғады: ата-анасынан, ұстазынан, құрбысынан дейді. Бірақ ол кісі қосады, кімді көбірек жақсы көрсе, содан көбірек жұғады дейді. Яғни мысалы ата-анасымен қарым-қатынас бар болса, ол ата-анасынан көп затты сіңіреді. Ұстазы мықты болса, ұстазынан көп затты сіңіреді. Яғни ортасында кейін бір менторы мықты болатын болса, содан көбірек сіңіреді деген сияқты. Осыған үш көз бар да. Ментор демекші, баланы жалпы мынау дінге, исламға көбісі алып келіп жатады да, мысалы ше. Мен мысалы бір ағаларым бар, кезінде кәдімгідей ата-анасы медресеге апарды, біраз жеткізді, кейін үлкен жас келгеннен кейін анау мүлдем ісіп бітті, исламнан алшақтап кетті да, мүлдем ішеді, жаңағыдай не істейді, алкоголь ішеді деген сияқты, сол сияқты. Жалпы осыған қалай дұрыс алып келген дұрыс? Дінге қалай дұрыс болу керек? Иә, дінге қалай дұрыс болу керек? Заголовок болып тұр ғой бүгін. Баланың дінге қалай болу керек деген. Ол жерде ғана баланы қазір ең көп қойылатын сұрақтардың бірі кітап оқуға баулу, еңбекке баулу, дінге баулу, спортқа баулу. Біз ана бірінші сөзде қалып қоямыз да, негізі бұл жерде кілтті сөз баулу ғой. Баулу деген не? Ол өз еркімен істету ғой, өз қалауымен ше. Мысалы ретінде елестейік, сізді жарыңыз сүйрей берсе де, өзінің жұртына, қайын жұртқа қарай сүйрей берсін. Енді сіз бір барасыз, екі барасыз, бірақ үйде беретін болса, бір күні аяқ баспайтын боласыз. А идея неде? Идея анай, оқысы егер ұйымдастыралса, сіздің ұсынысыңыз сияқты қып ше оны, барып қайтайық деген. Ол кезде бұл кісі білемін, тембежек-сембесен шықпауы мүмкін да қайын жұрттан. Яғни, мен мындан проблемам көп. Қайдан біліп қойдыңыз дегенде? Мына проблеманы көп көремін. Мектепке мысалы балалар қыркүйекте бара бастайды. Мысалы алғаш біздің балалар барған кезде де тура осылай. Ана бала бірдеңкені күтіп барады кәдімгідей, қызық үшінші. Сухамлинский айтады, мен мынаны көп байқаймын дейді, балалар келеді, кейде ай, кейде аптадан кейін баланың көзіндегі ана алғашқы күндегі от жоқ дейді. Шынымен де қарасаңыз, қазан-қараша айларында бала мектепке қалай кетіп бара жатады? Қайын жұртқа баратқан күйеу бала сияқты бара жатады, сүйретіліп, амал жоқтықтан. Дінге мысалдарыңыздар қайын жұртқа қатты байланысты екен. Жоқ, дінге баулаймыз ба, кітап оқуға баулаймыз ба, баланың құлшынысымен болу керек деп ойлаймын да, оның шешімімен. Мынандай бір енді ыңғайсыз жағдай шығар, бұл мен дінге қарсылығымнан емес, түсіндіріп берейін. 2016 жылы осы бала тәрбиесі тақырыбында ең алғашқы бір тренингтарды ұйымдастырып көрдік. Сол кезде дінге баулу туралы айтқан кезде мен қарсылық білдірдім да, баланы өйтіп үйретуге болмайды. Бір ер адам тұрды да, сен андай дінге қарсы қызмет етіп жатсың, бұл болмайды деген сияқты өзінің уәжін айтты. А менде дінге қарсылық жоқ, менде баланың мүддесін ғана қорғау болып тұр да. Сол кезде мынандай уәж айтты: менің балам жасы оншада, осыншада, осыншама сүре біледі, 50 ма 60 па сүре біледі деген сияқты уәж айтты. Мен оны кішкентай кезімнен 3 жасымнан бастап қарилардың қасында жүргізіп дінге баулығаным себебінен. Қандай қарсылығым бар болған деген сияқты. Мен сізге қарсылығым жоқ. Мәселе баланы, ол басында сіздің билігіңізде жүргенде, таңдауы жоқ кезде қинап тастасақ, кейін діннен шығарып алуымыз мүмкін да. Біз өзіміз кейде дінге кеш келгеннен, намазды кеш бастағаннан, баламыз ерте бастасыншы деп ойлаймыз ғой. А бірақ сөйтіп ол 5 жасында мысалы адам Құранды білсін деп жүріп, 25 жасында мүлдем ашпайтындай қылып жіберуіміз мүмкін да. Мүлдем жоғалтып аламыз. Енді осы процесті сауатты ұйымдастыру керек деп жеткізе алмаған болуым керек. Сөйтіп ол кісі сол қанағаттанбай қалған күйі кетті. Бір жарым жылдан кейін ба тағы бір шара болды. Қайтадан кезек тақырыптың бірі сол дін мәселесі, қайтадан ата-аналар қарсылық білдіріп жатқан кезде ана кісі бар екен, тура сол кісі ше, бірнеше жыл бұрын қатысқан кісі. Сол кісі орнынан тұрды, мен сөз алайын деді. Осыдан бірнеше жыл бұрын осы тақырып көтерілген, мен тура сіздер сияқты қарсылық білдіргем, мен өмірімде болған жағдайды айтып берейін деп андай көз жасымен айтты да. Бауыры келеді, ол кісінің өзінің інісі, өзінің баласын дінге баулу мақсатында. Сен балаң енді жақсы біледі, сүре біледі, мен баламды үйретсінші деп ше. Сосын бұл кісі айтады, сен балаң өзі барып сұрасын мен баламнан, ана үйретсін деген сияқты. Сөйтіп ана бала анадан барып сұрап жатқан кезде бұл сыртта әңгімені естіп қалады, жай ғана байқамай кездейсоқ. Ана анадан барып маған Құран үйретші деген кезде ана баланың айтқан сөзі: мен Құраннан құсқым келеді деген. анау сонда әке енді түйсініп тұр да қандай қателіктің болғандығын ше. Ана мысалы баланы айнытып алған кезде оны қайтадан түзеу қиын да бұл жерде дәл осы моментте. Ол тек дінге қатысты емес, спортқа да мысалы жаңағы даңғалдың әңгімесі. Мысалы мен қарапайым қазір мысалы спортқа бару мен үшін қиын ше, бірнеше блоктар шешіп бару керек. Тура осы сияқты мысалы мен оны қинап кітап оқитын болсам, екінші ол кітап бетін ашпайтын болады да. А біз солай қылып ұйымдастыра алсақ, ол өзі сұрай бастайтын да ше. Бала ол ана әлеммен танысатын кезде ол сұрақ туындайды ғой. Мысалы қарапайым Құдай қайда деген сұрақ туындайды ода ше. Ол диалогтар құрады. Сол кезде, сол момент ана сенситивті кезеңді ұстап алып, апарса, мысалы қазір Құдайға шүкір біздің балалар діни сабақ алады. Бірақ өзінің сұрауымен де, мысалы мен барғым келеді, мынандай бар екен ғой деп. Бірақ біз жай ғана оны ұйымдастырдық. Сол моментті күттіп былай шыққан кезде ше. Дінге байланысты. Ол кітапқа да байланысты осының. Кез келген затқа баулып жатырмыз да, ол соның оның былай шыққан кезде қарашы, педагогика дегеніміз не? Ана менің атым Қожада да айтады ғой. Ана сұлтан туралы айтқан кезде ше, мен сол баланың шырағын жағамадым деп ше. Былайша кезде тәрбие деген осының шырағын жағу ғой, қалауын ояту да. Не демекші, мен атым Қожа демекші, мен атым Қожада классикалық темекі шегуге байланысты бір нелер бар ғой. Мен мысалы үшін қазір мынау көзқараспен жүрмін, мен Ескендір Мырзадан көп сабақ алған адам, бір күні айтады Қуанышымыз сіз мықтысыз ғой дейді да, сіз мықтылығыңыз не дейді дейді, мен мықтылығым, мен әлсіздігімді мойындау деймін да, мен мықты деп санасаң, әлсіздігімді мойындау, мен бала тәрбиесіне байланысты Ескендір Мырза мен бұл тақырыпта ментор деп айта аламын енді. Онша емес болуы мүмкін, пока бар осы енді. Пока осы. Қолда барды бағалайды. Өкінішке қарай. Бар осы. Қолда барды бағалайды. Осы енді. Соған байланысты Ескендір Мырзадан енді бір көп осы айналысып жүріп, мен мынау нәрсені мен өзіме қазір пока түйдім. Әзірге жақсы келеді, білмеймін, Құдай осының жақсы қылсын артын. Менде мысалы үшін қазір балама әке болу деген функция жоқ, тапсырма. Менде жоқ ондай функция. Әке болу деген функция. Уже мен әкемін. Биологиялық. Иә, уже мен әкемін. Сосын барып екіншісі енді демек мен одан жаңағы сияқты ақылды менен мықты болуды қалайтын болсам, мықты болып қалайтын болсам, адам әдетте өзінен мықтылар жасау өте қиын. Ол кезде өзі шықпаса, анау тіл артынан сен алып тастамаса, бала өзі шығарады да, бірақ сен өзің мықты нәрсе істеуің қиын, өйткені өзің істемедің да мықты болсаң. Сөзді өлтіріп жібересің, бірақ факт та. Сонымен ойландым, так, балаға значит менде факт бар, қандай факт бар, бір ғана факт бар, мен балама жасым үлкен. Бұл адай. Мендегі точно не, бала мені мықты деп менің баланы мықты деп айтамаймын, өйткені ол менен мықты болатын шығар. Жас дегенімізде ол біраз зат қой, тәжірибе. Тәжірибе, иә. Менде бірақ нәрсе бар, менде тәжірибе бар, енді болды. Мен ойладым, мен онда демек тәжірибемен бөлісуші ғана боламын деген рөлді алдым да, балам еш. Дос деп айтпай қойын, керек болса дос форматында бұл тәжірибе бөлінуі мүмкін, может әке форматында тәжірибе бөлінуі мүмкін. Пока осы. Менде функциям тәжірибемен бөлісу. Мысалы мен ойлап отырмын, скорее всего Айсұлтанға алғашқы темекісін мен шеккіземін деп отырмын да. Темекі шеккізуші, өйткені ол по-любому бала ғой. Серьезно айтады. Мен солай ойлаймын, мен солай ойлаймын. Өйткені неге бала? Ол бала болғаннан сыртқа коммуникация болады. Бұл достармен барып не, мен бұл сен не қыламайсың ғой, бір қалай деп айтсаң, бір одан алып қоймайсың ғой. Бар болуы мүмкін. Не әдетте енді бір өзімнің тәжірибемді бөлсем, темекі шеккенде басында ұнамайды, құсады, ол бала кетеді. Көп балаларды сұрасаң, не үшін темекі шеккенсің, бірінші темекі ұнамай қалған деп айтады. Көп балалармен. Жөтеледі. Темекі шеккен балаларды сұрасам. Енді бала айтасың, темекі шекпе, ол шеге алмайды, қалады. Болды. Сонымен ол ұнамайды деп кетіп қалады. Әдетте алғашқы тәжірибе бойынша болса бала қалады. Мен қазір ойым. Ал бірақ көшеде қалай болады? Көшеде ол шегеді. Тура сол жетеледі. Содан айтады, такси дұрыс емес, шегіп жатсың дейді оған. Шеккенде былай шек дейді. Анау бала негізі ұнамайтын еді ол темекі ол бастан. Анау дұрыс үйретуінің нәтижесінде ана бала уже темекі шекпеді. Тренер ма? Ал тренер жақсы да ше. То есть мен ойымша бұл жаңағы темекімен шеккізбейінше ойнап жатырмын, бірақ енді в целом идея қандай? Біз кейбір табу тақырыптарды кейбір айтылмайтын тақырыптарды біз айтпаймыз деп жүреміз да, ауыл баланың табиғи қызығушылығы. Енді 10 жасқа келгенде бала уже өзін таниды. Ол уже басқа да өзінің сипаттарының гормондар пайда болады. Бұл гормондар пайда болғанда негізгі ақпараттың көзі мен болсам. Онда алғашқы ақпараттың көзі мен болсам, демек мен оған мүмкіндігім бар да, оны бір нәрсе айта алуға. А егер одан бір нәрсені сұраған кезде сен мысалы мен қазір мен любой көмекке қолым мүмкіндігім болса мен Айсұлтанға мысалы балама көмектесуге тырысамын, өйткені ол осы проблеманы әкем шешіп береді ау деген шеше алатын шығар. Мысалы елестетіңіз, болашақта мысалы жүр бір бизнеста бір банкрот сияқты дағдарыс бір мәселе отыр. Біз не істейміз қазір, өкінішке қарай біз бірінші кеңес көзі ретінде әкемізді не анамызды көрмейміз ғой. Өкінішке қарай. Иә, өкінішке қарай. А ойлашы, сондай болса біздің ұрпақ сене алады, ол бара алады да. Бізде не ма? Қорыққаннан емес, иә? Қорыққаннан емес. Бірінші кезекте ол. Бізде көп жаңа қорыққаннан барады ғой, қазір. Бізде соңғы ретінде барады. Мәкенандай ғой, бірдеңке білдіріп қойса бала, әкешшен білмесінші деп қойылады ғой. Әке Ескендір Мырза қорыққаннан. А мына жерде наоборот, иә? Ставка тігіп жібердім. Әкешшеме бар. Қарыз алып қойдым, 150 мың теңге бар, асыл өлсем ба деп атам деген мен хаттарды мен алам, неге? Ойланыз, басқа біреуге сен алады, ол әкешесіне сен алады. Айтылады, маған жазады да. Енді ғой, ол любом случай соңында әкесі одан хабардар болды, бірақ әкесі соңғы хабар болды. Соңғы. Амал жоқ. Амалдың жоғынан әкесі соңғы барады. Одан да ең бірінші, құдай сақтасын, өмір ғой. Мен сен айтамайсың. Ол еті машинаны соғып алып, мүмкін сырып кетуі мүмкін. Есінде мен алғаш машина сырып алған кезде, ана машина жоқ айтпайсың, ана мүмкіндігің болса жөндегің келеді. Әкең әлемдегі білу керек ең соңғы адам ба? Иә. А егер ол сенің әкең, өйткені ол өмір, қателік, ол мәселе обязательно темекі, болмаса біреу принцип машина соғып кетуден құдай сақтасын, ол енді крайне, бірақ өмірде бұл қашан түсінеді. Алғашқы екі алған кезде, алғашқы ойынды томай айтқан кезде, алғашқы бірдеңені құлатып алғанда, сындырып алғанда, содан басталады ғой әңгіме. Баршы кеше өткен Айсұлтан түнде звондайды. Трагедия. FIFA ойнап жүр. Трагедия. Айсұлтан үшін. Айсұлтан ұтылып қалған ғой шын. Компьютерден ұтылып қалған. Несіне мәссаған звондайды. Папа дейді, осыны айтып береді орысшаға байланысты ше. Папа дейді. Мен жалап жатыр, мамасына айтып, мына балаң жалап қоймайтын, мына сөйлесін мен депші. Сосын папа не болды? Я осознал, только что осознал, нен дейді. Я только что осознал, что я 3 раза проиграл дейді. Шыз ұтып қалған ғой, ұтылған, түсің сөйлесін деп қуып өткен ғой сонымен ше. Сонымен не болды? Давай сен неге бар, мен неде жолда сыртта болдым ғой, неде қандай не қараш, сложность қарасам, ну там ИИ деген искусственный интеллект қой, ИИ стоит там легенда дейді. Иә, конечно, легендадан мен ұтылам. Точно ма? Ұтылмайсың сен, ұтылам мен легендадан. Сонымен неге, давай сен новичокқа ауыстыр, новичокқа қойды, любительге ауыстырсын, ұтып алып, сосын 21-де 1 қылып, 22-де 1 қылып, ұтай бер, не болса, я у них беру месяц дейді. То есть, бірақ ойлан, егер ол бала ол проблеманы шеше алмаған болатын болса, ескенде не болды сонда? Самооценкасы құлайтын береді ғой. Жаңағыдай тығыла береді, жабыла беру мүмкін. Мәселені қараңызшы, мынандай көп бала үшін бір проблеманы шешуген кезде көшедегі братандар жақынырақ болып қалуы мүмкін. Қарапайым баланың белгілі бір уақытта, айталық шамамен 4-5 жасында ода сұрақ болуы мүмкін, немесе тіпті одан ерте ше. Менің ұлдан қыздан айырмашылығым не, неге мен де білмеймін. Мына былай деген сияқты, немесе қарапайым жыныстық қатынасқа қатысты бала қалай дүниеге келеді ше. Бүкіл мамандарды тыңдайтын болсақ, дереу айтады. Бұл айтылу керек балаға. Қыз балаға анасымен, ұл балаға әкесімен де. Қалай бар солай. Бала былайшқан кезде 4-5 жасқа дейін өз көбінесе андай бір сұрақтарда қанағаттандырып тастайсаңыз, қатты проблема жоқ. Дәл осы тақырыптарда ше. Балада не қалып тастады? Мен әкемнен іздей аламын, сұрай аламын. Бұл менің сенімді арқа тіреушім. Болашақта ода тағы бір сұрақ туындаған кезінде ол одан да қитұрғы сұрақтарды келіп сұрай салуы мүмкін да. Бір мынандай мысал, егер мысалы бала келіп сұрайтын болса да әкесінен де мысалы жыныстық қатынас деген не ол? Әкесі жауап берсе, ол ең керемет заттардың бірі деп ше. Бізге берілген білмеймін, сондай бір нығметтердің. Ол бір білмеймін, адам сондай бір күшті ләззат алатын кезде жасырмай мен шынымен солай ғой, сол айтып кеп, а бұл некеде болса тіптің тамаша деп ше, оның некеде болуы шарт екен деп. Ана емесе, жоқ, істеме, ол табу дейтін болса, анау, одан сайын қызығушылық туады ғой. Гуглда, неде кірсек, поиск тұрады ғой, басқасы ғой, историяда тұрады ғой, примерно сөздерінде. Ол, біз баланы соған өзіміз итермелеп жүреміз дәтін. Ол, мысалы қараңыз, кет құры, оны айтушы болма деген сөз, менен сұрама деген сөз ғой. Бар, біреуден сұра. Басқа жақтан сұрады. Қарым-қатынаста мынандай екі ұғым бар да, модель бар деп алайықшы. Вертикаль, горизонталь. Екі не бар. Бала ең бірінші бәріміз кішкентай кезімізден қалыптастырған кезде вертикальді қалыптастырамыз. Ол логикада қалай? Бала, анасы, әкесі, ата-әжесі, туысқандар болып кете береді. Белгілі бір уақытта, және 5 жасынан бастап, горизонталь қалыптаса бастайды. Ол достары, сыныптастары, әріптестері басқасы. Кеңейе бастайды яғни. Иә, былай кеңейе бастайды. Енді әңгіменде де осы бір екі қарым-қатынас бірін-бірімен конфликтовать етпеу керек қой. Мысалға, мына орта жағы, горизонталь, өте қауіпті ортада. Мысалға, бұл ортада сен қабылданбасаң, адамның темекі шегіп кетуі, шылым шегіп кетуі, нашаға берілуі мына ортаның кесірінен ғой. Мысалы, сен ортаға қабылдамады ма, сен өзіңді қабылдамаған сезін, ана әрекет істей бастайсың. Қарапайым суицидтің өзі ең көп болатын себебі осыдан дейді мамандар. Мысалы, сен мына ортада жүресің, сен бұл ортамен қабылданбадың, бітті жібересің. Енді қызығы. Адам осы ортамен қабылданбаған кезінде оның мына бағанағы тіреуші бар болатын болса, ол ешқашан әрекет істемейді. Жаман әрекет істемейді. Қарапайым Астанада бір мынандай талқылау болды, дөңгелек үстелде нелер болды, андай синекит, ана мынау деген әңгімелер. Анау жау сияқты да, синекит жаман, анау жаман. Мен айтамын да, проблема синекитте емес қой. Проблема неде? Проблема мынандай сияқтамыз. Үнемі айтатын мысал бар ғой, көліктің индикаторы бензин жоқ деп көрсетсе, проблема индикаторда емес. Синекит нені көрсетті бізге? Біз мына қарым-қатынасты осы уақытқа шейін құрмағанымызды көрсетті. Мына балада конфликт туындады, ата-анасын жақсы көреді, ата-анасын қорғау үшін барады өз-өзін қол жұмсайды. Егер мынандай елестетіңіз де, ата-анасымен сенің қарым-қатынасы бар болатын болса, балаға жаңағыдай әлеуметтік желіден осындай қорқынышты әңгіме келетін болса, ол не істейді? Ол бірінші кезекте әкесіне, анасына барып айтады да, қараңыз маған бүйдеп жатыр деп ше. Өйткені ол сені алады ғой. Түсіндіре алдым ба? Кез келген тақырып. Ұрыспайды, сынамайды, айқайламайды. Мен қалар едім, мысалы, балалар болашақта білмеймін, андай бір кез келген мәселеге ұшыраған кезде мені бір сенімді ақпарат көзі ретінде келсе, жоқ, факт емес, мен оларға түсіндіріп бере алатын, көмектесе алатын, бірақ жалпы алған кезде не тұрғысынан ше, тәжірибе тұрғысынан. Жалпы негізі проблема қанша жерден көресің, проблема өзіміздің, бәріміздің тәжірибемізден бар ғой. Негізі әу бастан проблема болғанда, мысалы, алғашқы мен, мәке, бір жігіт кеше келді Таразборға. 5-ші классқа отличник болған. 5-ші классқа отличник болған. Мықты оқыған, сөйтіп бір басқа бір лицейге ауысу керек болады да, сол жерде 5-ші класста емтихан тақтада тұрады, есеп шығарамайды. Шығарамайды, білмейді тупа. Сөйтіп бұл, прикиньте, мәке, артына қарай ауысады, троечник қой. Әкесі тек қана жылдың соңында ғана біледі. Еще біліп ұрсат болған, ұрады. Баға қой. Бұл өмір бақи. Бұл троечник болып шығады ғой. Сонымен разбор жасап отырмыз, разборға барсақ, травма балашақта келеді дегендей. Ана бала қатты сенімсіз болып қалған. Мен әкеме айта алмадым дейді, мен әкеме кінәлі сезініп тұрмын дейді. Ай негізі өмірде ол үш алды. Папа айтты, папа, мен емтихан шығарамадым десе, и папасы адекват адам болатын болса айтады, так балам, проблема жоқ, мен де есепті кезден шығарамаған, менде де екілерім болған. Бірақ қалай ұнаймастан екі алған, үш алған жоқ ұнамайды дейді. Не істеуге болады? Давай онда мен саған көмектесейін, там не бар, репетитор бар, қайсысына барасың деп есеп проблема спокойно шешіліп кететін еді негізі, егер де әкесіне айта алғанда и әкесі оны адекватты қабылдағанда. Мен ойлайтын нәрсем, мынау жаңағы горизонтальный дейді ғой, горизонтальныйда проблема ол қалай деп ол шексіз уақытта мәселе болады дейді. Емтихан болсын дегендей, ол жерде жұмыстан шығу бар, сынау бар, қабылдануға. Иә. И біз бұл мәселені как только біз жаңағы мысалы үшін жаңағы барасың, мысалы үшін білмеймін, мен қазір сол сұрағым келеді, сұрақшы. Алғашқы бір болатын мәселе төбелесу. Мынадан басталады бірінші есіміз осы сұрақ қойса болады. Қараңыз, бірінші нәрсе ол ойыншықпен таласады. Келді. Ол оны мықты ашады. Есеміз ап, оларды көтеріп берем, пастарды бар, салсаңыз болды. Бірінші контакт, ол горизонтальный мермен контакт, ол ойыншықтар арқылы болады. Мысалы үшін, бірінші айлақ, біздің үйге қонақ келеді, сіздің балаңыз, мен балам бермеймін дейді. Маэстро, не деп жауап бересіз? Көп кісілерге қойып көреміз, осы сұрақты. Әдетте не істейміз? Алдауға тырысасың ғой, бүйрегі ғой, өзі ақылды, анамды. Ол алдауға көнбесе, саудаласа бастаймыз. Мен саған бүйтем, алып берем, бүйтем, бүйтем, ақша берем. Оған көнбесе қорқыту ғой. Мен сол жерде қандай мотивпен жұмыс істеп тұрмын. Мысалы, мен үйіме Мәкен келген болса, Мәкен баласын тәрбиелемейді, баласына сөз жүрмейді демесінші деп ше. Мен не зілкіге баратсың екен? Иә, сөйтіп ананы тартып алсам да, ана бөлмеге барып жылатсам да, алып мынаның баласына берем де, менің әкелік билігім сақталғандай болып сезілем ғой. Үйдегі авторитетім бар екен. Иә, енді қараңыз, мен не істеп жатырмын? Мен бағанағы, менде де мына екі қарым қатынас бар ғой, вертикаль, горизонталь. Мен қайсын басымдыққа қойып отырмын? Горизонтальді. Мен үшін сіз маңыздырақ болып тұрсыз бала, мен салыстырғанда. Ертең ол тура соны істейді ғой. Достарымен біз салыстырғанда әкеше қоя тұршы дейді. Біз өзіміз дайындаймыз ғой соған ше. Қалай болу керек айтыңыз? Мен қалжыңдап айтамын да, кейде сол әсіресе ер адамда сұраса, тізе батырып тисем да, бүйтіп істейтін болсаңыз, жаңа ойыншық тартып бердіңіз, ертең қарттар үйіне баруына дайын болыңыз да. Әкем мен достарым келе тұрады, бара тұрасың ба деп ше, шыға тұрасың ба? Тура сол зат қой. Ол өйткені бізден көрген әрекетін қайталап жатыр да. Енді қараңыз, мына екі қарым қатынастың ерекшелігі. Мына қарым қатынас, горизонталь қарым қатынас, мені үнемі шартпен қабылдайды. Мысалы, жұмыста да біз нәтиже көрсеттің, сені жақсы көреді, үздік қызметкерсің, нәтиже көрсетіп бердің андай. Бар болған үшін ешкім сені жақсы көрмейді ғой. Бірақ мына бар болған үшін ешкім саған 150 айлық бермейді. Иә, мына қарым қатынас вертикаль, ол сені шартсыз жақсы көреді. Жақсы керек. Иә, ол шартсыз жақсы көрмесе, ол горизонталь ғой. Вертикаль болу үшін ол шартсыз болу керек. Мысалы, балам, екі алсаң да мен сені жақсы көремін. Екі алсаң да сен менің ұлымсың, мен сенің әкеңмін. Ол екі алғаннан өзгеріп кетпейтін факторлар ғой, бірақ бала соны солай қабылдайтын. Мен екі алсам, бұлардың баласы емеспін, лайық емеспін деген сияқты. Біз сөйтіп андай. Несі ол жаңа шешсін, несі көрек? Менің ойымша араласпау керек. Просто қарамау керек, иә? Жоқ, қараңыз, ол жерде анау адамда ғой проблема қарап отқан. И менің ішкі қуысымда да, комплексімда да, мынау істейді екен деген ше. Мен не үшін араласуым керек? Ол оның құқығы ғой. Ойыншық соңғы ғой? Иә, ойыншық соңғы. Мен үшін оны араласам да, ол, білмеймін, менің дүниемен біреуге араласқан сияқты. Біз мынандай бүйтіп жатамыз, қараңыздар, кейде бала кішкентай болған үшін, денесі кішкентай болған, оның проблемасы да кішкентай сияқты бізге ше. Немесе сезімі де кішкентай сияқты ше. Шын мәнісінде оның сезімі бәрі біздікінен андай терең, мардымды болмаса, одан кем емес. Эмоциональный жағынан одан да көп болды. Иә, иә, ол үшін ол маңызды ғой. Бізде бір зат үлкен одан тәжірибе ғана. Пока денеміз үй тәжірибе. И мынандай болды да, кейде мысалы, бір рет бір бала келді сырттан, әкесіне айтып отырды, менің ана ойыншығымды анау тартып алды деп ше. Сосын әке ананың проблемасын құнсыздандырады ғой ше. Весь сода тұрған не бар мен саған? Сол 3 000 теңгенің ойыншығын тағап беремін деп ше. Сосын айтамын да, сіздің ана бір көлігіңіз бар еді ғой. Соны бауырыңызға бересізсеңші, не қыласыз? 15 миллион тұратын зат қой деп ше ана. Қалай беремін мен деп ше. Айтамын, неғып бұлқынып жатсыз деймін да? Тура сол шешімді анаған ұсынып жатсыз да. бірақ енді оның масштабында ол ондай тұрған жоқ, ол мәселе 3 теңгеде емес те. 15 миллион, 30 миллион. Несі көрсін де, араласпау керек, өздері шешу керек, е? Иә, мүмкін де араласпау керек. Ол маған келсе сұрап, мен онымен сөйлесем. Оның мысалы қарап, мынандай мысал айтайық. Егер төбелесіп отыр. О, қанат, екі үйдің баласы емес, бір үйдің балалары төбелесіп қалды. Мен екі балам төбелесіп отыр. Мысалы, сіз араласпайсыз ғой, жоқ қанат, мынандай болды. Олар төбелесіп отқан жоқ, олар қарым-қатынас құрып үйреніп отыр да. Негізі шынымен жоқ, шынымен ғой. Мысалы, мынандай бала шалшық суды басып отыр ма, әлде миында нейронды дамытып отыр ма? Қандай көзілдірікпен қарағанымызға байланысты ғой. Енді қараңыз, бала андай бірдеңке болды, мәселе болды, сізге келуі мүмкін. Әлбетте кенжесі келеді, анау мен ұрып жіберді деп ше, осы жерде білекті сыбанып алып, адвокат болып немесе прокурор болып ше, кім атапай араласса, міндетті түрде жаңағы біреуін ақтап алып шығады, біреуін таттап шығады, сол жерде жазалап жібереді бірден. Идея неде? Сол келген адаммен сұхбаттасуда ғой. Мысалы, келді ма маған, оның сезімімен сөйлесу, оны сатан білмеймін. Әлі бізде кенжесі Ілияс келдік, ағалармен ұры жер, немесе ойыншық бермей қойды, сізге ауырды ма, сізге ол ұнамады ма деп ше. Мен онымен сөйлесем де, ана тарап жоқ. Проблема жоқ оларда. Проблема ода емес. Мен наумен сөйлесем де, кеше ғана бір жағдай болды, мысалы, ортаншылып, аналар мені бір тақталарға ұтып алған екен, екі уақытта, бұл үшеуі, ұл бала таласын. Соны келді, анасы сөйлесті, соңында мүлдем басқа тақырыппен сөйлесіп отырды аналар ше. Мәселе одан емес қой, мәселе сол кездегі менің сезімімді түйсінуде де. Мен ана сезім менде қайдан пайда болды, сол мәселеде ғой. Осығанға дейін біз қаншама эпизодтарда айттық, ана ойын ережесінің өзгеріп жатқандығы, әр ұрпақ сайын жаңа ойын ережесі пайда болып отыр. Мысалы, сіздің қазіргі тәжірибеңіз Айсұлтан үшін өзекті ма? Өзекті емес қой. Ол андай автомат түрде бұрынғы ұрпақтарда ескіретін тәжірибе болды. Иә, бұрынғы ұрпақтарда мынандай болды, мысалы, ол андай бір өркениетте өмір сүріп жатқаннан кейін ананың тәжірибесі алдыңғы кейінгі ұрпақ үшін өзекті, ана автоматом авторитет етті. Ақаз бізге авторитет жинау үшін бағана қарым-қатынас құру керек болып тұр. Сүйу керек болды. Енді қараңыз, бұл бірақ андай деген сөз емес, сіздің түбегейлі түгел тәжірибеңіз қажетсіз деген сөз емес те. Андай тәжірибе бар да, инфляцияға ұшырайтын және ұшырамайтын. Мысалы, сіздің қалай ақша табу керек деген тәжірибеңіз оның заманында өзексіз болуы мүмкін. Ол тура сол ойын ойнап ақша тауып кетуі мүмкін да, бірақ сіздің мысалы адаммен қарым-қатынас құру, мысалы үлкенді сыйлау, қарапайым білмеймін ана сыйлық жасау, менторлық қарым-қатынас деген сияқты ескірмейтін өзекті тәжірибелеріңіз болады да, немесе қарапайым адами махаббат, көркем мінезділік, оның бәрін керісінше осыны бере алуымыз керек қой. Біз керісінше ана ескіретін тәжірибені беруге тырысып жүреміз да, ол шықпай керек емес. Неге жаңа айтуға не қылмай қалды, біріншісі сөз жақсы көру. Шартсыз жақсы көру, екінші тәжірибе. Мысалы, мен мамамен ақылдасамын. Бұл айтып айтшы, аға. Шексіз жақсы көру, шартсыз қабылдау. Иә, болды. Тәрбие деген осы ғой негізі. Тәжірибемен бөлісесің. Жаңа айтып отырмыз ғой, мектептегі жаңа баланың 2 алу, 3 алу деп отырмыз да. Жалпы баланың потенциалын ашу үшін, мықты қабілеттерін тану үшін қалай не істеу керек? Өйткені бір бала өсіп келе жатыр, мысалы, сен түсініп тұрсың. Ол бала болашақта мысалы әйтеуір өзін тауып кетсін дейміз ғой бәріміз балаларымызды. Осы жерде неге мән беру керек? Анау битті білетін адам қайта-қайта битті айта берген сияқты, қайтадан қарым-қатынас сияқты да. Сағыныш, мен мұғалім болсам да, немесе ата-ана болсам да, мен сол пәнді, химия ма, физика ма, математика ма, жаңа сүрініп жатқан пән баладан жоғары қоймауым керек сияқты да. Мен үшін пән емес қой жоғары, мен үшін бала да керек. Мен оқиға айтып берейін, Аманашвилидің оқиғасы бар. Мысалы қазір танылған, ең көп еңбек шығарған педагогтардың бірі. Бірақ мектепте өте нашар оқыған. 3 алмаған дейді, өзінің сөзіне сенсек. Қателеспесем, 6-7 мектепке дейін ба сондай. Бір күні бір мұғалім келді дейді, анау аузын ашсам болды 5 қоя береді дейді ғой. Яғни мектепте кейде біз бағананы білімге емес талпынысын бағалауымыз керек қой, соны түсінбей жатады. Ана талпынысына 5 қоя береді, ана әрекет етті 5. Ана мен өзімді отличник сезіне бастадым дейді. Тұлға өсіп отыр ғой, самооценка өсіп отыр. Риза болып жүр ана бала. Сосын бір күні отырмын дейді. Қараңыз не істеді? Қарым-қатынас құрып алды да баламен. Шартсыз қабылдап, баланы өзінің пәнінен жоғары қойған жоқ. Сөйтіп қарым-қатынас құрып алып, бір күні ана кеп еңкейіп сөйлеген кезде шашы бетіме тиген әлесінде дейді. Бедеп айтты дейді. Менің 5-терім ана 2-нің қасында ұялып тұр деп ше. Мән қайсы деп кетті, басқа сабақтарды оқи бастадым дейді ғой. Сөйтіп түбінде түгел үздік болып кеткен ғой бүкіл сабақтардың. Қараңыз, қарым-қатынас орнаттым, мен сөзім өтеді. Бізде уәж қандай, қарым-қатынас орнатып бермеді, мен сөзім тыңдамайды деп ше. Қарым-қатынас жоқ па, біз не айтсақ та ол далаға кетіп отыр ғой. Егер менде қарым-қатынас бар ма, қарапайым тұрғыда балам бұл әрекетім көңілімнен шықпады, бітті, сіздің сөзіңіздің салмағы бар. Қабақпен болады деген әңгіме осы ғой. Иә, қабақпен басқару деген осыдан ғой, андай емес. Кезінде әкеміз келе жатқанда қорқақ деген әңгіме емес. Қарым-қатынас болғандықтан сыйлау да. Иә, бір рет бір жігіт, таныс жігіт бүйтіп сұрады да, енді көп біледі өксін. Кезінде біз әкемізден қорқатынбыз, ол кезде біз сап тиылатынбыз, қазір олар қорқпайды деп ше. Сосын мен түсінбеймін дейді, бұрынғы әкем сияқты болу керекпін ба, или өзім боқым келген сияқты бола берейін бе дедім. Сосын сұрадым да, әкеңізге қазір қойнына кіріп мен сізді жақсы көремін деп айта аласыз ба? Айтамаймын. Балаңыздың сондай болған қалайсыз ба? Жоқ дейді. Онда түсінікті не істеу керек екен ше? Ол мысалы спорт жақсы көре ма, мысалы сіз бір рет айттыңыз ғой, мысалы бір шведтік стол сияқты болу керек, қай елі бәріне апару керек па, оларды көрсету, іздету керек, қалай іздеу керек деймін осы жерде. балабын өзім құлшынысымен барған болатын болса мектепке, ол автомат түрде билеп айтады, мысалы, маған математика ұнайды, маған физика ұнайды. Сол таңдауын ана швед үстел деген таңдау беру ғой оған. Мықты жағын дамыта беру керек пе? Әлде елі екінші тағы да қосып беріп, жаңағыдай математиканы үйрен, сен жаңа әдебиеттен мықты болсаң. Ментальный арифметиканы үйрен деп. Керек емес не ғой, мынандай әлсіз қабілетін дамыту менен көбірек күшті талап етеді, көбірек ақшаны талап етеді. Нәтижесінде ол басқалармен максимум тең болады. Орта деңгейдегі не болып қалды сол кезде, иә? Алдыңғы тақырыпта біз көтердік қой, сенімен шай ішкен күшті деп ше. Тура сол болады ғой. А бұл жерде мысалы баланың неге икемі бар, неге қызығушылығы бар, соны күшейту ғой. Мынандай ғой, бізде. Это көрінеді ол, иә? Иә, әрине, ол баланың қарашы, көп жағдайда бүйтіп айтады, мысалы, мен кейде Инстаграмда түсінікті, сен мысалы бір 10 кейс болса, соның сәтті біреуі қалған 9 сәтсіз болса, сәттісімен ғана бөлісесің ғой Инстаграмда. Кейде бейт кісілер айтты, сіздің балаларың андай бір гений сияқты деп шана жауаптарын бірдеңкен жазсын. Мен айтамын да, біріншіден мен сәтті кейспен бөлісіп отырмын. Ол соны ескерейік, иә, бұл бір. Екіншіден, кез келген баланы тыңдасақ, ана гений ғой, дана да. Ол андай неше түрлі ешкім ойына келмеген бір шешімдер айтады. А проблема біз баланы тыңдамағаннан кейін, жай ғана естіп жүргеннен кейін, ол бір андай бір қатардағы біреу сияқты көрінеді да бізге. Негізі біздің көзқарасымыздан деп ойлаймын да. Ана не де? Негізі кез келген дамуға байланысты кітап, тренинг, андергодикада любой методика айтатын нәрсе мынау. Любой адам айтатын нәрсесі ол. Улучшай лучшее деген. Улучшай сильный деген. Усиляй сильный деген, то есть сенің күшті жағыңды күшейт деген болды. Бұны любой адам айтады. Бұл да білмеймін, діндің адамдары да айтады, бәрі айтады. Бірақ бұл бір зат қосылайын, күшті есіме түсіп кетті. Әркімнің жаңа ерекшелігі бар деген сияқты. Ашылып жатыр бүгін қонағымыз. Сіздер ашып жатсыздар, себебі андай мектепте әртүрлі жануарлардан деп елестетсек дейді. Енді мысал тең тақырыпты ашу үшін ғана. Әр адам әртүрлі жануар түрі деген сияқты ғой. Сіз Эйнштейннің сөзі бар ғой. Егер балықты ағашқа өрмелеу қабілетімен бағалайтын болсақ, ана өзін өмір бойы сорлы санап өтеді дейді ғой. Яғни балық оғандан саяз судан жүзу терең оңай деген сияқты жүзгізу керек болған. Яғни баланың икемі не, соған жіберу керек. Оған енді андергогикадан, HR-дан мынандай мысал бар да. Итті ағашқа шығарып үйретуге болады, бірақ мысықты алсаған дұрыс деген сияқты. Әркім неде мықты, соны күшейту керек. Негізі бұл нәрсе өзінің мықты жағын дамыту деген теорияда супер, біз бұның жемісін көп көріп отырмыз, жаңағы компанияның ішінде бөлініп, жаңағы мына сіз мен айналысып, мен айналысыңыз деген сияқты. Мен сатудан мықты болсам, мен осыны айналысайын, там мына команда продукт болса осыны айналыссын деген сияқты. Бұл өте теорияда өмір жемісін береді бұл. Бірақ бұл өте контринтуитивті нәрсе де. Контринтуитивті деген интуиция деген бар. Мысалы үшін жаңағыдай машина мұздың үстінде тайған кезде біз тормоз береміз. Өйткені анау біздің ерігімізден тыс әрекеттер жасап жатыр. Біз газ тормоз береміз, сонбап дальше кетеміз. Бұл интуитивті тормоз басу. Негіз газ беру. А контринтуитивті нәрсе деген сөз, ол негіз газ беру. То есть газ беру адамның өзі миына жете бермейді жерде. Мотоциклді айтатын болса, тура воблинг деген бар. Воблинг деген нәрсе, суретін қойсаңыздар болады, воблинг десеңіздер, былай рульға бүйтіп шайқалып кетеді. Ол руль көтерілген кезде, дөңгелек кесіп түскен кезде шайқалады. Ол жерде де анау біз қалаған әрекеттен тыс кетіп қалған кезде, біз қорқамыз, тормоз басамыз, біз құлаймыз одан кейін барып. Ал бұл интуитивті тормоз басамыз. А негізі сіз көрдіңіз, газ берілу керек, өзі біз кетіп қаламыз. То есть сол сияқты мынау өзінің күшті жағын дамыту деген нәрсе, бұл контринтуитивті нәрсе де. Адам өзі күшті жағын әлсіздендіреді, құнсыздандырады да, сабы жағын көтеріп алады. Сондықтан да мен ойлаймын, алдыңғы тақырыппен байланыстырып берейін бе? Қарашы, мысалы бағана интуицияның тежегіш басы, ол біздің андай табиғатпен берілген, құдайдың қалауымен минимум ғой. Мысалы, бір қауіптен қашып кету деген сияқты. Бірақ кейін сен бәсекеге қабілетті болу үшін сен жаңағыдай кері-әрекеттер істей бастау керексің. Мысалы, ойланып көр, мүмкін қашпауың керек, қарсы шығуың керек шығар деген сияқты. Жаңа тежегішті емес, газды басуың керек шығар деген әрекеттер, ол қайдан келеді деген сұрақ. Ересектіктен. Яғни адам мындай болуы мүмкін, 25-те бірақ әлі бала. Не дейді? Инфантильность. А ересек болу қайдан келеді? Бағанағы сепарациядан, кіндік кесуден келеді. Менің таныс психологым бар, керек болса маған дайректпен жазыңыздар деп айтып қойын. Жаңа неге байланысты? Айтайын деген нәрсем, бізде нелерде қалай үйретеді, маған тренерлер айтады да, сен қуаныш дейтін, егер қазір жолға сен өзің шығатын болсаң, сен ойланып үлгермейсің, шансы жоқ дейді. Оны не істеу керек дейді? Тек қана бір ғана не бар, мүмкіндік бар, ол тренировка жасау. Автоматтандыру. Оны автоматтандыру. То есть сен кезінде тормоз басқан автомат болған сияқты, енді сен келесі автоматтандыру нәрсе, бұл жаттығу жүрсе көреді. Сол сияқты балаға да негізі кішкентай кезінен бастап біз ана плюс жағын мақтай беретін болсақ, қабылдайтын болсақ, бала өзі автоматически келеді, бірақ конечно кәдімгі өмірде оны шартты қабылдайтын болсақ, 2 алсаң жамансың, 5 алсаң жақсысың деген нәрсе. Мен мысалы көп кейстерді қарап, көп менен коучинг алып келгенмін. Мысалы 9 миллион теңге төлеп келген адамдарды қарайсың, кейде жоқ болып кетеді. Неге? Өйткені кейсі жоқ, нәтижесі жоқ болады да. А негізгі ол адам маған көмектесу үшін ақша төлеп отыр, бірақ маған тек қана жақсы кейстердің маңына келгісі келеді да, проблема болса кетіп қалады. Неге? Өйткені мамасы кезінде әке шешесі екі ағанда шоғаны ұрысқанда ғой, соны ба проблемасын жасырады. Бір жарым минуттық видео бар, қосып жіберсе болмай ма екен? Болады. Неге қатысты? Қосылайық. Просто невыносимо. Понимаешь? Иногда такое чувство, будто так не должно быть. И я чувствую, буквально ощущаю это в своей голове, и легче не становится. Я не знаю, станет ли. Это пугает больше всего. Я не знаю, как положить этому конец. Да. Послушай, дело в том, что у тебя гвоздь в голове. Дело совсем не в гвозде. Ты уверена? Потому что если мы его не вытащим... Не пытайся исправить меня. Да я не пытаюсь. Просто, вероятнее всего, проблема в гвозде. Ты всегда так делаешь. Ты всегда пытаешься исправить меня, вместо того, чтобы просто выслушать. Нет, я думаю, нужно вытащить гвоздь из твоей головы. Видишь, ты даже меня не слушаешь. Ладно, хорошо, говори. Понимаешь, иногда это... Вся эта боль... Не знаю, откуда она берется. Я не могу уснуть подолгу. Все мои свитера в дырках. Абсолютно все. Тебе наверняка очень нелегко. Так и есть. Спасибо. Ай! Да ладно, давай вытащим. Даже не... Дело не в гвозде. Идея не ден, корпором болса. Сіздерге шеге ғой. Кейде көп жағдайда біз проблеманы шешкіміз келмейді. Проблеманы шешу ол бағана контринтуитивті әрекет қой, жаңа шегені суырып тастау. Шеге туралы сөйлесу, менде осындай мәселе бар деп былайша айтқан кезде айналамның маған назарын аударды, ол жаңа интуитивті әрекет та. Сол кейде есейгендіктен алып тастау керек. Алдында курсқа келген кісілерге де көрсетіп жатырмын ғой. Қараңғы видеоны көрген бәрі күліп алды, сол күліп ғана айтамын да. Бізде екі таңдау бар. Не біз отырып шеге туралы сөйлесеміз, не шегені суырамыз. Шегені суырған ауырады, бірақ оны істеу керек та. Шеге туралы сөйлесу деген қандай жаңа таргетімді атпай жатыр деп таргетің атпай жатыр қиын болған екен сен жалғыз емессің көп адам таргет атпай жатыр деп сөйлесу да жаңа шеген жылу ол андай мынау үшін мынаны істе мынаны істе мынаны істе ғой ана жерде осы әрекет айтылған кезде адамдарға осындай кері байланыс берілсе ода тұлға мен әрекет бала кезде жаңағы болу керек шеге туралы сөйлесуің керек үлкен болған кезде алып тастау керек па енді шамамен солай құрастырсаңыз болады бірақ идея мақсатқа байланысты қай кезде қалай қолданамыз ана жерде мынау ғой мен ана айтқан кез келген жұмысына қатысты біреу мысалы жұмыста адам біреу бір істейді мен оны сын пікір айтатын болсам кері байланыс беретін болсам тұлғасына қабылдап кетеді талып қалады иә ана мен дұрыс емес деп жатырмын ше мәселе әрекетте ғой тұлғада емес ше сол бұл алдыңғы тақырыпта айттық қой негізі мақтаудан ғой көп жағдайда мен баланың тұлғасын мақтайтын болсам енді мына ауыр тақырыптың бірі қазір көп адам нәпсіне тиетін андай ғой біз айтатын ең көп сөз қандай ол жаңағы алтыны мықты молодец жарайсың мықты а бұл боқтықтан да жаман сөз деп айтады да негізі неге өйткені бұл баланың тұлғасын андай ұзақ өлім ғой ұзақ өлтіреді оның тұлғасы семіреді ол андай әрекетке ұмтылмайды а егер әрекетін мақтайтын болсақ ол сол керек әрекетті бере бастайды да қай уақыттан бастап оның әрекетін ол кез келген жастан жоқ бала 3 жасар бала білмейді ғой жоқ қалай білмейді қараңыз мысалы горшокқа одан ерте жаста үйренеді да мысалы енді біз горшокқа бала мысалы бұдан жіберіп қойды біз не істейміз ана ұрсамыз ғой ах ты какая гадина деген сияқты білмеймін мен кім қалай ұрсатынын ше андай салу қиын да бірақ бала не істеп жатады анау өзінің табиғи әрекет үшін кінәлі сезіне бастайды ғой а егер енді қараңыз әрекет мақтау деген не мен ана ол мысалы бір ата ана келіп дейді бала бұтынан жіберіп қоя берді мен сұраймын да мысалы күнде жібере ма жоқ күн ара аптасына 2-3 рет деген сияқты жіберген кезде не істейсіз ұрсам а жіберген кезінде ұрсады жібермеген кезде не істейсіз ештеңке дейді да солай болу керек сияқты қабылдайтын бірақ бізге керек әрекет осы ғой және баланың миына да түсіндіретін ең бір күшті амал осы әрекет мақтау да бүкіл күшіңді қателескен кезінде жамандау үшін емес қателеспеген кезде мақтау үшін жұмсасаң жібермегеніңе ризамын деп ше бала сол екенін түсіну керек қой керегін қолданады 1-2 аптада бала мысалы горшокқа үйреніп кетеді да кез келген жаста әрекетті мақтадыңыз бала сол әрекетті бере бастайды ұнады ғой енді жаңағы бала ғана емес ересек те кішкентай кезде ана бір рет мусорға барып тастады да салып кеткен ой красавчик шапақ тастасам болды күніге соны істей береді сол жерде любой зат табармыз любой зат мусор бірақ керек нәрсені табар тастай береді да бірақ но примерно схема сол схемада жаңағы именно орыс тіліне байланысты менде негізі бір кейде дискомфорт болады өзім бір әңгімеден кейін не қыламын мысалы үшін үйде қазақша сөйлейміз апасы атасы да қазақша сөйлейді вроде бы жаңағы қазақша садикке бересіз бірақ енді орысша сөйлейді орысша тіл шығады контент өйткені орысша ютуб орысша и мен көп уақыттары кейбір кездерде мен мысалы үшін кейбір адамдар осы бір қуанышы дұрыс емес әке деп ойлап қалмас үшін мен ел үшін мен анау орысша сөйлегеннен кішкене тыюға тырысып жүрмін да қарайым анау содан кейін балаға ауыр тиіп жатыр. А ол негізі қазақ сөйлейді. Жеңілдік не қылу үшін. Кейін мен оны қабылдадым. Бала ғой екені. Түсіндіремін, балам, мына қазақшасы қалай деп түсіндіруге келдім. Сабаққа барып келеді, бірақ екі ауыз сөзде. Кейін мен осыны бір не қылдым, бірақ конечно қатты дискомфорт болды, бірақ енді оны қабылдауға тырыстым. Осыған байланысты бала егер орысша сөйлеп жатса, көп кісілер енді особенно үлкен жас апа аталар мен проблема жоқ еді, атасына апасына, апасын бөліп педагог болғаннан кейін сол тиді негізі. Соны бір қалай бұны комментировать етуге болады? Маған не ұнады? Сана бір дискомфорт туындап жатқан кезде оның көзін баладан емес, шешім баладан емес, өзіңізден іздегеніңіз ұнатты, өзіңізбен жұмыс істеп көргеніңіз. Көп жағдайда сол, мысалы мен баланы шартты қабылдай бастаймын. Бағасымен, басқасымен, жетістігімен келмей, өзімді шартсыз қабылдап үйренбегенмін ғой әлі ше. Мен балам жақсы болса, мен жақсы ана, жақсы әке сияқтымын. Идеям мынада ғой, негізі баланың тәрбиесінен мүмкін қазір мынандай қазақи аудиторияға ауыр әңгіме болуы мүмкін, бірақ баланың анасы қай тілде сөйлейді, бала сол тілде сөйлегені дұрыс тұрақ та. Мынандай болуы мүмкін енді ол мысалы. Ұлты қазақ, бірақ тілі мысалы аралас немесе жаңа орыс тілді болатын болса, бала автоматты түрде сол тілде сөйлейтін. Енді бұл жерде баланы ана кім үшін халық сөйлемесін деп қазақша сөйлету, немесе оның орысша сөйлегенін жасыру, ол қателік, үлкен қателік. Ол баланы жаңағыдай шартты қабылдау. Егер мынандай болуы мүмкін, сіз оны шартсыз қабылдайсыз, ұлыңыз, ешқандай проблема жоқ. Бірақ ана әрекеті сіздің көңіліңізден шықпаса, оны айта алу ол да норма. Айсұлтан, мен сені жақсы көремін, бірақ орысша сөйлейтіндік маған ұнамайды. Бұл жерде ана гипнорейтердің қарапайым логикасы ғой. Мен хабарламасы дейді. Мен деймін де, біз андай ғой, сен үйттің, сен орысша сөйлейсің, сен нан төктің деп кетеміз ғой. Мен хабарламасымен айту үшін, мынандай жағдай болды. Тістерін жуып, балалар жатайын деп жатқан, сосын ортаншы болып келіп, тоңазытқышты ашып, шоколад жейін деп жатыр да. Сосын не істейін деп жатсың? Шоколад жесең ана тісің құриды болады, мысалы сен хабарламасы. Немесе былай да, шоколад жейтіндігіңіз мені уайымдатады. Мен алаңдаймын сіз үшін. Қазақ фильмінің диалогтары жатып кетті ғой. Шоколад кино бар ма? Қарас, шоколад жейсіз бе, жемейсіз бе? Сіз шешесіз. Бірақ сіз шоколад жесеңіз, осындай қауіп бар, мен сол үшін алаңдаймын. Айт, анау шоколад ұстап тұрған жеріне, онда ертең жемейді. Шындай емес пе? Иә. Оны менің шешім қабылдау территориясына кірген жоқпын, қол сұққан жоқпын. Не істедім? Таңдауды оған түсіндім. Мен өз уайымды жеткіздім. Осы жерде бағана сияқты, мен қарым-қатынасым бар болса, менің әрбір уайым ол үшін маңызды. Егер ол қарым-қатынас жоқ па, мен ана жерде білмеймін, қабағым түймекті көріп, шашым жұлып жатсам да бәрібір. Көшеде төбелес, енді тағы да классикасы бар, ол төбелес. Ұрып келді десе, біз енді классика қалай құлағымызда қалай үйретті бізді, ұрып келсе не деп айтады? Айтасыз. Кімді ұрып келсе? Отып келсе. Жоқ, ұрып келдіш. Біреуді басқа біреуді ұрып қойды, басқа біреуді. Или оны ұрды, или бұл. Мен де болған ғой. Тәжіп қалды. Мен де болған. Мен тәжіп келесің болмаса. Иә, төбелесіп келдім, сол кезде енді ұрысты біраз. Не үшін не алғасын төбелесесің деп. Вообще, в общем, төбелеске беріп қойды. Анамыз көбінесе қалай болса дұрысады. Жалпы киім кірленсе болды ғой кісіге. Әкеміз енді отық бесең іштеке демейді ғой. Мысалы, білем, көзің көгеріп келді, оны екі көзі көгерсе нормально әкең үшін ше. Жоқ, осыны енді қалай ұстауымыз керек, егер төбелес болады. Садикте болады. Бір үлкен балалармен жаңағыдай бір өзім қатар жеңдім да, сөйтіп ағаш не істеді. Сөйтіп одан таяжап қалдым. Сөйттім де келіп жылап келдім. Әкеме кішкентаймын ғой. Сөйтіп едім, әкеме екінші бұлай жылап келуші болма деді. Не болды сонда? Екінші жылап келуші болма, сен көшедегі, сен қазір барып мен разбираться етем, одан кейін оның әкешесі келеді, қырғын не басталады, сендер өздерің шешіп аласыңдар деді. Сөйтті де мен болды, вообще екі өмірім ешкімге келмегім. Төбелестіңіз ғой, қалай шештіңіз? Жоқ, таяжап қалдым, болды, екінші үлкенмен төбелеспейді болды. Жоқ, бұл үлкенсіз ғой сіз. Садикте болды, садикте болады. Жоқ, мен кішкентай едім сол кезде, несі бойынша. Мектеп жасында. Осыны садик жасында бір-бірін бала екеуі кішкентай бала айтады, маған ұрады бір нәрсе деп ше. Басында ұрады, сосын барып тиіспе дейсің, сосын тиіспегеннен ана ұра бастайды, ана бала. Бұны қалай аражігін қалай ұстауымыз керек? Бұны шешуге болады деп ойлаймын. Бірінші кезек, қанасы андай ғой, мысалы, ана бір бала бір баланы тістеп алып, мысалы, физикалық зақым, кәдімгі елеулі зақым келтіретін десе, андай жай тістеп атты емес, екінші жыл болатын. Ол міндетті түрде балабақшаның әкімшілігімен, немесе тағы басқа мәселемен шешілу керек. Ол кісілер қараймай жатыр деген сөз ғой. Жалпы баланың уәжі айтылып келген кезде, баламен сөйлесуді мысалы жеңіліп қалған болсын, жеңген болсын, бәрі сөйлесіп, білмеймін. Ең күшті амалдардың бірі өзіңіздің бір кезінде төбелескен, мүмкін таяқ жеген заттарыңызды айтып беру. Жоқ, бізде интуитивно решение мынау. Сен ұрса, сен де ұр. Бірінші айтылатын нәрсе дұрыс па? Мойындай, е? Иә, айтамын. Иә, сен де ұр. Болмаса көп ұрып кетсең ұрма, уақытқа өзгереді. Қатты ұрып жатсаң ұрма. Сонда бірде ана бала несі ұрып білмей қалды, так ұрып едім, ұрма дейді. Тәжірибе едім, ұр дейді. Садиктен балам Арнұр. Ең әлі екі толмаған ғой, сөйтсе өзінің бір үлкен балан итере беретінді барып ша. сөйтсең апасы камерадан бәрі қарап отыр ғой қазір. Камерадан көріп қопты да, ана баланы ертіп келіңдер, кім ана бала, өзі келіп, кәдім шу көтеріп, ана баламен мен айтайын оған дейді. Айтқан ғой, ол икке толмаған бала, әлі тілді шықпаған, түсінбейді немесін айтасың. Сөйтіп үлкен кісі дейді, апасы. Әкешесі басқа кетіп қойған екен, апасы қарап жүрген екен де. Аздан кешке шейін қарап отырады екен. Камерадан ше. Ана бала Ауа, мен баламнан ұзын. Жасын бір жасын кен. Жоқ, ой, қараңыз, біздікі ұрып жатса, жайлы көң, неме понятно. Біздікі ойын алаңында апалар сөйтіп, немесе аналар сөйтіп қарап тұрады ғой. Бұның баласы құмша ашып, итеріп атса қарап тұра береді, бейті ме? Нормально. Оның баласының шабылдай өсі бітті, оталады. Жоқ, сол біздің бала егер таяқ жіберіп жатса, не айтып тұр? Жағанат, мәселе мынада, мәселе әлем картинасында. Әлем картинасында қайтадан абсцисс ордината x-y сызатын болсақ, былай ғой, біріншісі әлем жақсы-жаман, екіншісі бала жақсы-жаман. Емесі анандай модель болу мүмкін да, айталық білмеген, түсінікті болу үшін ғана, орыс тілді мәдениетте сондай көп болады. Менің балам жақсы, әлем жаман. Түсіндірілді ме? Менің балам алтын, күшті, әлем жаман. Сол кезде жаңағыдай басқа балалар оның баласын ұрып атқан болып көрінеді. Сол кезде бұл үнемі арызданғыш, уәж айтқыш, бұны қорғағыш болады. Ана бір, білмеймін, орыс айтқанда пуп земли болып өседі. Андайлар бар жаңағы. Әлем де жаман, бала да жаман. Қош, сен де кетіңдер, ол да біткен адам ғой. Андай болу мүмкін да, қоғам жаман, қоғам жаман емес, қоғам жақсы, мен балам жаман. Ол кезде жұрттың баласы ғой. Шаммен қазіргі қазақтарда көптінен. Сен сол қатарларынан қап жүресің, өзіңде енені қараш деген сияқты. Бұл кейін анаған болсады, өзіңде ана келінді қараш деген әңгімеге болсады ғой. Модель қандай болу керек? Қоғам жақсы, сенің айналаң достарың жақсы, сен де жақсысың. Я адамдар қателеседі, адам осылай қарым-қатынас құрып үйренеді деп ше. Ол норма ғой. Таяқ жеу нормально. Я мысалы қарашы, бала келдім сатам. Мен анаумен төбелесіп қалдым ше. Анаумен болды, екінші дос болмаймын деп ше. Баламен сол жерде сұхбат құру ғой, диалог құру да. Сөйлестіңіз, ертең қайттан соң адаммен ойнап жүре береді. Сол жерде сіз оны анан жамандап, екінші жолама ол адамға деп жаңағыдай. Сен жақсысың, ол жаман деп сейтін болсаңыз, немесе екінші модель сияқты, сен өзің сорлысың, сол жұрт таяқ жеп, ол мықты болып тұр ғой сенен деп. Сен не деп айту керек енді? Сен жақсысың, ол да жақсы ғой. Проблема адам осылай үйренеді. Норма ғой. Ол да байқамай қалды, сен де кешірсің. Ана мәселені шешу керек болып баратын болса, бір асқатындай, ол сол жерде барып сізбен шешілмейді де ол. Ол барып сол баланың әке-шешесімен сөйлесу, егер тыңдайтын адамдар болсын. Немесе сол балабақшаның әкімшілігімен сөйлесу сияқты арқылы шешіледі. Балаға көрсетпей. Баланың көзінше барып, анан жетектеп алып, мен балама кім тиісті емес. Ол мен балама кім тиісті дедіңіз, болды анан, мысалы, мәкеңнің баған әкесінің араласпағандығы тұлғалы территориясына кірмей ғой. Бізде көп адам бүйтіп қарайды да, мынандай сұрақ қояды. Өте сауатты сұрақ қой негізі. Балама бостандық берейін ба, бермейін ба деп ше. Мысалы, педагогтар айтады да, бостандық деген лицензия мол, саған бүйтіп беретін, бермейін деп сұрайтын. Бұл жерде сұрақ баланың бостандығын алмауда ғой. Ол оныкі да. Алма. Бар уже. Иә, бар, ол алма. Бір рет бір сабақ болып отқан кезде бір кісі ер адам сөйтіп сұрақ қойды, балам бостандық берейін ба, бермейін бе. Сосын кеңеш дедім, шықты. Отырдым ба? Қалтасында телефон бар екен. Ана еркіне қарсы ештеңке демей, қалтасын қолымды сығып жұлып алдым да. Қандай педагог тренерсіз? Жоқ, одан емес. Ол түсінбей қалды. Сосын халықтан сұраймын да, телефон берейін ба, бермейін ба деп. Біртүрлі сұрақ қой. Біз тура өстейміз да, бостандығын тартып аламын да, берейін ба, бермейін ба деп отырмын да. Тиме, араласпа. Мен фокусым, назарым, өзім бостандығымда болу керек қой. Мана тақырып мощный кетті. Қонағың балай бүгін шақырған? Керемет екен қонағыз. Қайда жүр? Қонағыз біздің маманымыз ғой десеңіз. Көрінбей жүрген ана әдеді, Рауан ағадан кейінші астына комментарияда оқып атсаң, мынандай адамды неге көрсетпейсіңдер халыққа, енді өзіне осыны баядан бері танымапты қой деген сияқты. Ескендір мырзаны енді танымапты. 36-35 рет көрсеттік. Түсінген жоқсыздар. Қадір жаңағы идеал күнді 76 мыңға сатып алмай, 1,5 миллионға сатып алғанда қадірін түсінді деген адамдар отыр кейбір кісілер. Сол жақта отыр, Ескендір мырзаны таныс екен дейміз. Бірақ Ескендір мырзаның берері көп, көп бірнеше рет шақырсақ болады. Бүгін осымен, мен сұрақтан бар, келесі тақырып... Менде де не болып тұр, бірақ уже уақытта не істеп қалды. Келесі тақырыптар, құдай қаласа, андрогоника туралы сөйлесек көйдеп отырмыз. Андрогоника ма? Ол туралы сөйлесек көйдеміз. Ол кезде ана, бизнес өкілдеріне қызық болатын сияқты. Табірет шақыру көріп бөксің қонақ. Келінші рет? Екінші рет шақырыңдар деп атады. Келесі бе, Ескендір мырза? Келесі қандай бонус ескіміз айтыңыз? Балата... Тәрбе өнердің берек ба? Қаншын тұрушы еді ол? 45. Қателеспесем 46 мың ба? Жоқ, мәкелер қойды ғой бағасын. 46 мың қойдым. 46 мың теңгелік үлкен курс бар. 6 апталық. Күнде. Мәсән, 6 апталық күніге көбейтетін болсақ бәлті-бәлті 42 сабақ бар ішінде. 5-6-ға 30 сабақ. 30 сабақ бар. 30 сабақтан тұратын 46 мың теңгелік керемет біздің курсымыз. Бар, сатылмайды енді, бар, бірақ сатылмайды. Бұл сатылымды жоқ, бірақ сіздер үшін, сіздерге арнайы осы бағдарламаның соңына шейін көргендерің үшін Біз Ескендір мырзамен ақылдасып мынандай бір идея келіп отыр. Қазір осы тақырыпқа байланысты мына хэштегпен пост салсын. Шынымен де пост салсын, бәріміз атын жетеді, пост салсын. Атын жеткен адамдарға бір аптадан кейін тұрады ғой. Бір аптадан кейін тұрғанда скрин жасап алсаңыздар, кейін дәлелдесін, қарайсыз, өздеріңіз көресіздер. Бір аптадан кейін скрин болғаннан кейін біз қанша адамға пост айтатсыз, ә? Аха, қанша адамға берейік? Білмеймін, оны сіздер шешіңіздер. Мәке қанша адамға берейік деп ойлайсыздар? Құндылығы болсын, бір 30 адам. Бүгін неш, 36 ма? 36 адамға берейік. 36 адамға береміз. Ең жақсы пост салған адам. Постта не жазу керек айтсам ба? Менің ойымша мынаны жазу керек сияқты. Енді балалы кісілер болу керек. Балалы емес, отбасы құрмаған, тұрмысқа шықпаған кісілерге ол өзекті емес тақырып. Мынаны жазса, бала тәрбиесінде, баламен қарым-қатынаста мен енді нені өзгертем? Тосын жазса, андай мынандай қателік істеппін, сорлы болыппын керек емес, нені өзгертем? Болды. Осы деп ойлаймын. Сол бойынша пост салсын, иә? Иә, пост салсын. 36 адамға береміз. Құдай қаласа ескімізді өзі тегін достасып береміз. 46-дың 36-ға өтіп, почти миллион 300 миллион 400 мың теңгелік үлкен бонус бар. Біздің енді төртеу түгел болса шығармасын атан қазақ халқына демей қойын, сіздерге берген осындай үлкен сыйлығы болатын шығар. Бұдан артық біз не сый аламыз басқа? Айтпақшы, бұған қоса алдыңғы біздің шығармаларда болған жеңімпаздардың бәрі тізімі төменде тұр. Сіздерге бір апта уақыт беріледі. Өйткені кітаптарыңызды алып кетпей жатыр екен. Алып кетпесеңіздер, кешіріңіздер, ол кітаптар уже бізде қалады. Соңғы уақыт не болды? Любой срок болды, сертификат срогі сияқты. Осы келесі шығарылым шыққанға дейін сіздерге мүмкіндіктеріңіз бар. Хабарласып, төменде тізімдер бар, алып кетпеген адамдар. Егер хабарласпасаңыздар, ренжімеңіздер, қайтадан айтылып, сыйлық бізде қалады. Енді бәрін ақша төлеп алдық ғой, бәрінше. Сондықтан мүмкіндіктеріңізді жеткізіп алмаңыздар. Пока енді осы біз енді сыйлықты беріп жатырмыз, көрсін деп отырмыз, лайк, подпискаларыңызды енді өздеріңіз жасап жатарсыздар. Мерекемізге рахмет, алла разы болсын. Сіздерге алла разы болсын, қонаққа алла разы болсын. Ұнады ма передачамыз? Ауырмаңыз, жиі келіп тұрыңыз. Иә. Ауырса жақсы екен, андасында болады, бір көп емес, аз ауырыңыз. Маусымда бір ауыртпаймын. Жақсы, құрметті көрермендер, келесі бағдарламада жүзгенше сау болыңыздар.